қалай көтерілуге болады деген сұрақ болса, қағазды аударып көрсетті, кетіңдер деп 70-80 миллион қалды. базардағы 10 күн негізі өмірде бір Шынын айтқанда сынып қала жаздадым мен. Біз қазақтарымызды көтерейік те. Біз жасамасақ кім жасайды? Армысыздар, құрметті ТТБ-ның сүйікті көрермендері. Қош келдіңіздер. Мінекей бізді көп ұзатпастан оралдық. Қайдан оралдық? көп ұзатпас болғанда қалай көп? Біз қанша уақыт болды шыққанына? Бір жарым ай, Машмырза? Бір жарым айдай болып қалды. Көп емес бұл. Өйткені Америкадан, үшкісі Америкадан келді. Визасы барлар ортада отыр, визасы жоқтар шетте отыр. Жай шығып кетсеңіздер болады. Виза жоқ па дейді? Виза жоқ. Екеуінде де отказ алған, тәжірибелі отказ алушылар. Визаны америкалық. Нешінші рет? Екінші рет. Екінші рет? Есекесі рет? Бір рет. Бір рет? Әлі бар. Сіз визаны сразу алдыңыз ба? Америка. Да? Бір рет жоқ. Ең бірінші тапсырма бір рет отказ алдым. Мен де сразу осыздық отказ. Мен бір рет отказ, екіншісінде уже не шықты. Енді көрермендер сөйлеуді сразу бастап кеттік. Енді таныстырайық, бүгін қонақта Машмырза, өзіңіз енді атақты таныстырушы. Дұрыстап айтайын ба? Атақ дәрежесін Қазақтың бағына біткен деп ойлаймын. Жоқ, негізі Сырымбек мырза, мен өзім қатты жақсы көремін. Себептерінің бірі енді кәсіпкерлік жетістігінен немесе кәсіпкерлік табысынан бөлек, ол да керемет нәрсе. Бұл кісі біздің Қыран мырза сияқты, бұл кісі біздің қандасымыз, оралған. Бәрі қазақ қой, ұнамайды қандас деген сөз ше. Моңғолияда туылған, келген. Және бұл кісінің хикаясында неде бұл кісі танысым жоқ, қалай көтерілуге болады деген сұрақ болса, жауабы мүсіні осы кісіні қойып қойсам болады. Өйткені келген кезде танысым әпкесі схемалары бір түрлі схемалардан шыққан адам деп ойлаймын. Алғашқы бизнесі қалай бастағаны, енді оның бәрі көп интервьюде беріп жүрсіз, бірақ действительно ешқандай таныссыз. Менде де тура сондай болды, бірақ енді Қазақстан туылып, енді кластасың анау-мынау болды. Бұл кісі бірақ сол жерде кластастары қалып кетіп келіп, осы көтерілген үлкен бір хикаяның қаһарманы ретінде мен танимын Сырымбек мырзаны. Сондықтан да таныссыз көтерілген адам деп. То есть қалай таныссыз оборот қанша еді сізде енді жылдық? Примерно 70-80 миллионға бар. Қалай таныссыз 70-80 миллион доллар табуға болады деген заголовок қойса болады. Біз жалпы осы неден кейін, біздің төртеу түгел болсынан кейін көп жаңалықтар шығып жүрады. Өйткені Талғат деген жігіт вообще ешкім білмейтін адам еді. Қазір немесе басқа тағып сөйлесем деп не беше, қайта қағып шығады, сонымен сөйлесеміз. Тәке қош келдіңіз. Рахмет. Жігіттермен таныссыз. Қайсысын? Осы айтыңыз төрт бекені қайсысы ұнайды сізге? Қиын сұрақ. Біртіндеп жауап берейін. Қай жақтықсыз? Шымкенттен. Болды. Қазір неге де Нұр газетке де жақтық, жергілікті неге де шығып жатыр. Естіп отырмын, ауылына уже билборд ілейін деп жатыр екен. ауыл мақтанышы деген ба? Енді сізді де таниды ғой, бірақ осы қырын танысыз ақ қойып отырмыз. Сондықтан Сырымбек мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Қош көрдік. Мен бағана да айтып отырмын, көп кісілер бұл Сырымбек мырзаны ең бірінші, әдетте сіз ең бірінші нелерге шақырады, канал ашылса. Өйткені Сырымбек мырзаны білет көп адам көретін, сол үшін алады да, енді просмотр жинау үшін де. Біз бұл ой жасаған жоқпыз. Біз қиын жолмен бүгін 38-ші шығарылым осы Сырымбек мырзаны бүгін шақыру үшін дайындалдық деп айтсақ болады. Аудитория дайындап қойдық. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Еуропаға шыққан кезде, ең бірінші Еуропада адасып қалсақ, ең бірінші звондайтын ағасы. Жаман түсіндіреді ғой, былай айтады, Қуаныш дейді, қазір бір ауыл өтесің, ауылдан кейін оңға қарай бұрылсаң, бір заправка бар, ол заправка кірме, одан кейінгісіне кір деп айтады ғой. Ол жерде несі бар, наклейкасы бар, соны сатып аласың деп. Осы шетелге шығу, шетелге бару деген мен сізде қайдан қалыптасыз? Көбінесе мысалы бізде енді біраз кәсіпкерлер бар, бірақ шетел десе білмеймін, әлі кешіп қорқады да, жастар үлкен, жағдайлар бар мүмкіндігі ше. Қай уақыттан басталды осы махаббат шетелге? Мен 97-ші жылы ғой деймін, 96-шы жылы ең бірінші Россияға барып көрдім, 15 жастамын. Одан 16 жасымда Қазақстанға келдім. Ол кезде Қазақстан бізге шетел еді ғой. Бірақ адасып кеткенім бар. Солдан кейін 2002 жылы Пекинде болдым. 2003 жылы Москвада болдым. Енді осыдан басталды деймін. Содан кейін өзі жүріс алып кеткен деген сияқты жүріс алды ғой. 55 мемлекетте болдым. Ең көп болған мемлекеттерім ішінде енді Қытай, Жапония, Еуропаның 5-6 мемлекеті, осы мемлекеттер. Бірақ ұнайды. Бізде енді мынандай ғой. Шықпай қалсаң бір тұсауда тұрған ат сияқтысың.
бір шығып беру керек болып тұрады, жұмыс жоқ болса да. Карантинде қиналған жоқсыз? Карантинде сол қиналғанды ал Қазақстан ішінде арбап толтырдық қой орын. Адам бізде көп жастар, көп адамдар жалқау болып барады. Қаражат табуды оңайлыққа айландырды да, соны қайта жұмсауды, соның өзінің және бір дәрежесіне кіріп алады да, содан комфорттан шыққысы келмейді. Шетелде жүрген кезде осының бәрінен шығып көресің. Комфорттан да шығасың, кейде барған қонақ үйің ұнамай қалады, кейде жүрген көлігің ұнамай қалады, кейде рейстердің кешігуі болады деген сияқты. Осының бәрі саған сабақ болып бастайды. Бірінші, мысалы, жақында Америкада болдық қой. Шынын айтсам, мен интернеттен қарап, Лос-Анджелесте бір жақсы букингде 9-10-нан 1 көрсетіп тұрған қонақ үйді алдым. Қонақ үй керемет, айналасына қаңғыбастар толып алған. Таңертең шығып жүгірейін десең, ана дала қонақ үйдің ішінде не істейміз? Санта-Моникада Девмар деген ат. Санта-Моника өз сонда район ғой құрсын енді. Жоқ, енді анау жағажайдан таңдап отырып алдық та. И қонақ үй керемет болғанымен сыртқа шыға алмасаң, дұрыс жүгіре алмасаң, и сол комфорттан шықтың да бәрібір. Біз 2 күннен кейін, 2-ақ күнге алғам, 2 күннен кейін басқа қонақ үйге ауыстық. Осының бәрі сабақ қой. Мен білесіздер, Көлсайда қонақ үй аштық қой. Сол әр барған қонақ үйді қазір тексеремін, көрпесі не екен, жастығы не екен, пердесі қандай болып тұр және. Соның бәрі сабақ болып отыр. Оның бәрін осылай шетелден бір жақтан жинамасаң, өзің оқып, тек кітаптан оқып істеп кету мүмкін емес. Тәжірибенің бәрі бізге сапар арқылы келеді деп ойлаймын да. Ана неде алғашқы Ресейге барғанда ана бір атып неған 15-тексіз ба? Жоқ, ол кезде мен 21-демін. Енді машина алып келеміз. Сөйтіп бір қонақ үйге жатайық деп отқанбыз. Қонақ үйге жатайық деп кірсек, ана ресепшнге ақша төлейін деп атсам, ресепшн қағазды аударып көрсетті. Кетіңдер деп. Кетіңдер деп, мен енді жаспын ғой 21. Орысша қатты түсінбейсің ғой? Түсінбеймін. Соны анау қағазға жазып қойғанда, Уходите деген ба? Иә, уходите деп жазғанда аударып көрсетіп тұр да. Содан кейін мен тұрдым да, так миыма келді да. Сөйттім, ақшаны алдым да, қайтадан картты, кілтті бердім. Сөйттім, жүгіріп шығып машинаға отырдым да, жанындағылар түсінген жоқ, 5 машинамыз. 5 машина? Неден? Монғолиядан Қазақстанға алып келіп жатырмыз. Монғолиядан Қазақстанға. Содан Горналтайск деген район, енді ол кезде сондай кез болды ғой. Сөйтіп жанындағыларға айтып үлгерген, әркім өзінің өмірін сақтасын дедім да. Басамыз дедім. Вариант жоқ, басамыз. Сөйтіп олар да түсінген жоқ, мен отырдым да басып едім, олар да отырдық, бастық сөйтіп. Енді мен ойлаймын, 300 километрдей тоқтамай жүрген шығармыз. Бір-бірімізге қарамай. И байқадым, бір машина келіп қуған. Бірақ енді біз бәріміз басып кеттік. И сол күйі кеттік. Енді ондай бір нелер көп болды. Одан бір Байкалдың жағасында ғой деймін. Байкалдан өткесен кейін шаршадық. Бәрімізде рация бар. 2004 жыл ғой деймін. Мен айттым да, бірінші жол бастап жүретін ең алдында жүрсін. Ең артында мен жүрейін. Ортадағы 3-4 машина қалмай десіп отырыңдар. И біз айттық, көріп отырамыз. Ұйқыларың келсе аварийға қосыңдар. Сөйтіп 400 километр енді сәл құйғандар тұратын жердер тоқтамай жүріп өтіп кетейік дедім да. И келсек бір машина жоқ қой. 400 километрден тоқтаймыз. Қалай мен көрмей қалғанымды білмеймін. И ол неғып бізге рациямен шыққан. Келіп тоқтаймыз, 1 сағат күтеміз, 2 сағат күтеміз. Сотовый телефон жоқ? Жоқ, соны жатырмыз. Мен айтамын, жарайды, 3 машинаны шығарып қояйық та. 4 адамбыз ғой. Біреу қарап қалсын, үшеуміз ананы іздеген. Деп қайта кеттік. Примерно 100 километрден кейін бір жігіт көрді, жолдың ар жағында машина тұр дейді да. Енді бізде қорқыныш тонап кетті ма, соғып кетті ма. Келсек көкем ұйқыны сойып жатыр. Сөйтсе анау біз КамАЗдардан өткен кезде көрмей қаппыз. Оятса айтты, мен ұйқым келіп шыдамадым дейді. Енді аварийға қоспадым. Қостым ғой 2 километр деп қояды. Енді қызықтар көп болған. 2000. Анау бар еді осы де бір кеп жаңа рубльдерді жинап алып қайсет. Ол 2003 қой деймін. 2003 жылы сол Красноярский облыс сол кезде жүқтайтын болдық. 3 машинамыз. Содан кейін айтты, 4-еуміз, бірақ 2 машинаға бөлініп жату керек болды. Содан бір жігіт айтты, мен ол жігіттің өз машинасы, а 3-еуі менікі. Мен машинама жатамын деді. Сөйткесең айтты, 2-2-ден бөлініп жатайық онда деп. Сөйтіп Сангионг деген машина, төсекті жазып, артын әдемі деп жатып едік бір заманда. Енді көзілдеп дүк-дүк
терезені қағады. Терезені қаққан жұлып алды да мен есікті ашып едім. Отырмын. Сөйтіп орысша енді бір ары кетсе 50 сөз білетін шығармын ол кезде. Деньги есть дейді да. Есть деп қойып. Содан кейін екі аяғым табанның астына 1000 рубль сақ қойғам. Қалтама 300 сақ қойғам. И аналардың жанындағылардың көзі қорқып кетті енді. Мен айттым, мен сөйлесем жарайды. 50 сөз бар. 50 сөз бар. Ана отырып алды. Мен рульдемін. Ана біреу артта екеуі отыр, жанында біреу отыр. Сөйлесіп жатырмыз. Сөйтіп 300 рубль бердім. Сосын мына жағымнан 300 рубль бердім. Сосын басқа жоқ деймін да. Сөйтіп аналардан сұра дейді. Сосын олар шақырып қалтасынан 500 рубль шығарып бердік. Сөйтіп беріп жатырмыз да. Сосын бізге телефон жазып берді. Мен енді келесіде тоқтатса осыны көрсетесіңдер. Кәдімгі оружие бәрімен жүр да. Сосын айтамын да, брат деймін, можно один вопрос деймін да. Давай дейді. Можно 100 рублей дейді. Өзінен қайтып ақша сұрап тұрмын да. Сөйтсем, а что дейді? Брат, бензин нету деп қоямын. А так менде аяқ киім астында тұр ақша. Енді өйтіп сұрамасам, действительно жоқ екенін көрсетейін деп ой келді да. Сөйтіп бір 100 рубль сұрап алдық қайтадан. Берді аналар. Берді қайта обратно. Не екен? Адамгершілік бар бандиттер екен. Андай ұрған жоқ, соққан жоқ. Бірақ енді кәдімгі сол енді Красноярскіден Қазақстан шекарасына қателеспесем 1300 километр ғой. Тек заправкаға тоқтадық, ұйықтамай шекарадан өттік қой. Анадан кейін ұйқы жоқ. Сондай кездер болды. Енді сіз енді ол бизнес бастап отқан кез ғой, енді машина тасып, несіп жүргенде анау көбінесе біздегі әр ақша тәтті кез ғой. Анау көбінесе жастар жаңа бизнес бастаған кезде, ойбай, бизнесін тап қояды, рекетерлер келеді деген, нағыз соны көрген заман сіздер болған екенсіз. Ол заман сондай ғой, ол заман қиын замандар ғой. Бірақ енді мен ойлаймын, Құдайға шүкір бір ондай бір қатты не болған жоқ. Біз кезінде еститінбіз енді өзіміз студент кезіміз, ой анам тонап кетті, мынам тонап кетті, бүйтіпті, сөйтіп деп. Шүкір ондай енді Россияның жерінде жаңағындай бір ұсақ түйектер кездескен болса, бір тонау нелерді көрген жоқпыз. Қазір Қазақстанда бар ма сондайлар? Жоқ, мен ойлаймын жоқ. Енді жаңағы айнаның ұрлығы, анау мынау деген ол әлемде бар дүние да. Кеше Лос-Анджелесте тұратын бір жақсы досымнан сұрадым да, қалай мынау енді? Бұрынғыдан қарағанда жаңағы бомж дейміз ғой, қаңғыбастар толған, өте көбейіп кеткен. Қалай болып жатыр десем, тонауда көбейіп жатыр дейді да. Россияның бір үлкен атын етпеді. Әншісі келген, $500,000 сағатын тағып жүрген. Беверли Хиллз деген енді әлемдегі өз бренд сөздердің бірі. Район сол енді жақсы қымбат район. Сол районда тамақ ішіп отырғанда қолынан сағасын шешіп алып кеткен. Әлі табылмады дейді да. Енді ол әлемде ондай ұсақ түйек нелер болып жатыр. Мен ойлаймын, қазір бәрі заман дамыған. Былтыр ма еді анау бір блогер қыз, мен демалысқа кетіп бара жатырмын деп салады. Соны пайдаланып үйін тонап кетеді ғой. Өзіміз подход беріп жатырмыз да. Жоқ, енді қазір Қазақстан, сіз енді Қазақстанды өткенде біз Талғат деген жігіт болды, ол енді Америкада кәсіпорын ашқан. Көрдім. Енді оның негізгі идеясы да бұл барып келсең байып кетесің деген болған жоқ. Негізі Қазақстанда да көтерілуге болады деген адамдар бір. Енді сіз қазір осындасыз. Қазақстанда былай үлкен жанкүйерсіз ғой, енді патриоттықтан бөлек кез келген қазақ енді патриот қой, бірақ енді шынымен Қазақстанда өзінің арманын орындауға болады деген идеямен жүрген адамсыз. Сіз бұған қазір не үшін сенесіз? Бұған әлемді аралап жүрсіз деген. Енді маған осы мынандай көп адам сұрайды. Кеше де бір өзіміздің журналист бауырымыз бар, Ғабит деген. Сол айтты, Өркен Кенжебек екеуміз Астанада кездесіп отырсақ, Өркеннен сұрады, қай қалада әлемнің тұрғыңыз келеді деп. Өркен ойланбастан Тараз деді. Ананы вкусы мощный. Не еткен мақал. Мен енді Қазақстан біраз жерін көрдім да Тараздан не істеуге болады деп ойланып кеттім енді, шынын айту керек. Байран жоқ па екен? Таразда ренжімедіңіз ғой. Ойланып отырмын. Жоқ, Таразда болдым ғой енді. Жоқ, сен Өркенге поддержка бергіңіз ақ келіп тұр негізі. Мен Өркенмен бірге тұрғым келіп тұр Таразға. Содан мен айттым, жоқ, Алматы. Әлемнің қай қаласы болса, және Майами болса да, Лондон болса да Алматы, Дубай болса да Алматы. Неге? Көп адамдар жарайды Дубайда тұрғысы келеді, көп адамдар Нью-Йоркта тұрғысы келеді. Алматыда ең жақсы жер бірінші ол Қазақстан. Біз қазақпыз, ұрпағымыз қазақ болып қалу керек. Екінші, Алматыда 4 мезгілді уақытылы көресіз. Жазды жазда көресіз, күзді күзде, қысты қыста, көктемді көктемде көресіз.
Сондықтан бізге Алла тағала осындай жерді бергесен кейін біз сол жерде тұруымыз керек қой. И екіншіден мен кетсем анау бір жақсы не бар ғой, сен де кеттің ауылдан, мен де кеттім ауылдан деп. Ұят болды ғой қауымнан деген сияқты. Бәріміз кетіп қалсақ, біз қазақилығымыз қайда қалады сонда? Соны мен келіспеймін анау. Бәленбай жерге барып тұрам. Осы жақында сол Майамиде жүрген кезде екі досым келді, аттарын атамай ақ қояйын. Біреу қоймайды. Не бар Қазақстанда? Мына жақта тұру керек қой деп. Мен айтамын, бұл жерден де жалықасың сен. Бір рет оралман болдық, екінші рет болмай ақ қояйықшы дейді. Қазақстанға келіп бірінші болдық, енді Америкаға келіп оралман болмай ақ қояйық. О, бұлармен қандас болмай ақ қояйық. Жоқ, енді қараңызшы, мен негізі айтамын да, әр адам по-своему оралман ғой, негізі. Өйткені оралман деген нәрсе бізді былай айтады ғой, енді білмейді. Ережені білмейді, неқта біздің Қазақстандағы. Бәлкі тіл білмейді, енді танысы жоқ. Енді сол оралмандық, бұл үшін алып тастасаң оралман болмай қалады ғой. А енді айтамын да, әр адам өзі по-своему оралман. Өйткені Тараздан Алматыға келсең, сен оралманның ар жақ бір жағы боласың сен. Енді қараңызшы, сіз Алматыға келдіңіз, жаңа анау танысым жоқ, не жоқ, бір айтыңыз, Қуаныш танысы жоқ дегенді түсінбей, өйткені біз жүрміз ғой деген. Осы айтып беріңізші, келгендегі енді мен келген кезде картинка қалай болды? Жалпы менің бала кезімде біз үйде жетеуміз. Ең үлкен сестрам Иркутскке оқуға кетті. Қанша грант ұтып алып оқуға кеткенмен көп адамдар біледі ғой, ол кезде жолын өзі төлейді. Енді қыз бала тұратын жері бар, киіну керек деген сияқты. Біздің семьяда қиындау болды. Екінші әпкем кетті. Екінші әпкем Алматыға кетті. Содан кейін Иркутскідегі әпкем Алматыға келді. Ол кезде енді мен екі оқып жүрген кезде 90-шы жылы ол кісілер студент болып кетті да. И 92-93-те өзі жаппай әлемде кризис болған кездер ғой. Онға очередке тұрасың, сүтке очередке тұрасың. Сол кезде ол кісілерден бір келген заттарды мен сатып жүрдім. И мен Алматыға келген кезде екі әпекем, екі жездем, ағам, жеңгем. А бірақ және әпекем біреу Кірек деген бір университет, колледж болды, сол жерде мұғалім болады. Екінші әпекем медсестра, ағам политехта мұғалім, сондай енді. Бірақ бәрін қосып келген кезде сол ең үлкен әпекемде бір бөлме үй болды. Енді танитын осы кісілер. Сонымен Бака бизнесті ішке бағыттан деп тұрған жоқ, сосед жоқ, көршің жоқ, кластасың жоқ, курстасың жоқ, YouTube жоқ. YouTube жоқ, Instagram жоқ. Ешкім танымайсың ғой. Анау сол 6-шы этажда тұрады, 6-шы этажға кіресің, шығасың, бір бөлме үй, өзі бәленбай адам тұрамыз. Қанша адам тұрасыз бір үйде? Так, мен бар, ағам бар, жеңгем бар, ағам баласы бар, әпекем бар, әпекем жездем бар. Бір 7 адамдай боламыз ғой. 3 семья тұрасыздар ма? Жоқ, 2 семья, біреу арендада тұрады. Сөйтіп, бір бөлме үй ғой енді. Жартысы кухняға жатады, жартысы залда жатамыз. И маған енді ыңғайсыз да, шынын айту керек. Мен шығып кетем, кірем, кешке келем. Бірақ танысым жоқ қой, кіммен еріп жүрсің Алматыда. Сөйтіп бір күн ойладым. Не орысша білмейсің, соңғы таксист деп көрейінші дедім да. Таксист болдыңыз ба? Таксист болып көрейін дедім енді. Бірақ Алматыны білмеймін. Жоқ, идеальный. Идеясы сол. Ол неге десеңіз, ол кезде демалыс күндері ғана базар істейді, авторынок. Сенбі, жексенбі ғана шығасың. Сіз үшін бұға дейін уже машина әкеп алып кетіп? Мен бір рет алып келдім. Ол мынандай болды. Мен сол жақта Монғолияда машина сататын жерде жұмыс істедім. Студент кезімде. Ол кезде жаңағы бізде СФХ дейді ғой, СФХ-дан магазинге дейін жеткізіп бересің. Сол кезде біз жаңағы ақшасын аласың. Енді мардымсыз. Студент болып жүрген сондай. И сол ең үлкен жездем әпкем екеуі қыдырып барған кезде айтты, Қазақстанда иномарка деген бар. Бізде көп жаңағы Жигули, Волга сондай деп. Сөйтіп 2003 жылы біз машина алып кеттік жездем екеуміз бір-бірден. И тез саттым да, мен ол кезде түсінбедім. Тез сатылды, қайтып кеттім. И қайтып 4 машина алып келдім. И ол кезде білінбеді. Келдің, 3 күн кетіп қаласың. И соңғы келген кезде машина өтіңкіремеді, соңғы күтіп қалдық. Базарға шығамыз, 1000 теңге төлейсің, мынандай бір қағаз береді, оған жазып қоясың. И ақша бітті. Машина тұр? Машина тұр. Қандай машина? 2 Mark 2 болды, Виндом болды, соңғы бір RAV4 болды, соңғы бір Nissan машинасы болды. Бәрі правильдер. Бәрі правильдер. Бірақ ойлаймын да, ер таксист деп жатырмын, мен де істеп көрейін деп. Сәке қараңызшы. Бекер жатырмын дейді. Сіз қазір жағдай тұрса, бір бөлмелі үй, 4-5 адам жатыр, бірақ 4 машинаңыз бар дейді. Бұл қалай болды сонда? Жоқ, ол кезде мынандай ғой. Мен ана жұмыс істеп жүрген жерім бар ғой. Сол жерден қарызға. Мен Монғолияда Баян-Өлгей деген өлке бар, сол жерде қазақтар тұрады. Сол жерде
мен студент болып жүрген кезде бір 2 бөлмелі квартира сатып алдым. Енді қымбат емес, жұмыс істеп. И сол үйді залогқа қойдым. Әкем үйін залогқа қойдым. Әкем ол кезде менің әкем Қазақстанның университетін ең алғаш шетелге ашқан адам. Енді Моңғолия шетел, Шығыс Қазақстан университетін сол жерге ашып, сол жерде директор. Бірақ енді ол кезде бір құнды нәрсе емес. Сол жерде абыройы бар адам, бірақ жаңағы ақша, қаражат деген ондай болмады. Сөйтіп әкемнің қолымен машина алып кеттім енді. И ол 4 машинаны мен төлеуім керек қой бәрі апарып. По сути, ол сіздің машинаңыз емес. Үстіндегі маржасы менікі. Үстіндегі маржасы менікі. 4 машинам бар сияқты, бірақ маржасы менікі да. Содан кейін шықтым. Ол кезде машина қымбатта тұрмайды ғой. Қымбатта тұрмайды. $3000, $3,500. Әр машина қанша көресіз? $300-400 көресіз. Енді бір жақсы жері, ол кезде үйде бәрі қымбат емес еді. 4 машинаны сатсаң бір үй шығуы мүмкін. Бірақ енді біреудің машинасы ғой. Сөйтіп көшеге шықтым. Әлі есімнен кетпейді, бір жігіт такси ұстады. Сосын түріне қараймын да, анау орысша білмеймін, қазақ болса тоқтаймын, орыс болса тоқтамаймын. Сөйтіп енді ашып едім, Айнабұлақ деді да. Қанша дейді да маған. Қанша бересің деп қоямын. Сөйтіп оны білетін бір жездем таксист дейді да. Сонымен еріп жүргем 2 күн. Қанша бересің десем 200 теңге дейді. Алыс па, жақын ба, Айнабұлақ қай жерде екен? Жоқ, мен апарып тастасам, мен міндетім таң атқанша бензинге 500 теңге и 1000 теңге және базарға төлейтін тауым керек та. Мен кеттік дедім, отырды, жүріп бара жатырмын. Айттым, аға жолды білесің ба дедім да. Я білемін дейді, сен айтып отыр дедім, мен апарып тастаймын. Сен таксист емессің ба дейді, бүгін шығып тұрмын таксиге дедім. Апарып тастадым, қайтып үйді таппайсың ба? Қайта алмай қалдыңыз ба? Қайтайын десем қайта алмайын. Сөйтіп бір 2 сағаттай сол районда жүріп қалдым. Біреуден 100 теңге, 200 теңге. Айнабұлақ таксист болып кетті. Айнабұлақтың ішінде жүрдім да. Содан бір кісіге отырды да. Қайда барасыз десем, адресіңізді айтыңыз, мен жеткізіп тастаймын. Бірақ бір өтініш болып тұр деймін, не дейді? Маған базарды көрсетіп жіберіңізші деймін. Сен базарың айдала ғой дейді. Сен білмейсің ба? Білмеймін. Онда сен қазір мені мына жерге жеткізіп таста дейді. Содан кейін саған жолды көрсетіп, тегін жеткізіп, осы көшеден шықпа дейді да. Жүре бересің. Примерно Розбакива ғой, жоқ, Ташкентский, Райымбек батыр. Осымен жүре бересің дейді. Қолыңның сол жағында базар болады деп. Сөйтіп базарға барсам, ана жаңағы мынандай қағаз береді ол кезде. Машина аты жөнін жазасың. 1000 теңге жинамағансыз уже. 1000 теңге жиналмаған, 700 теңге. Сөйтіп базарға бардым. Сөйтіп айттым енді ішіне кіретін кезде, 700 теңге бар. Берсең кірейін, бермесең далада тұра беремін деп. Сөйтіп едім, олар да кіргізіп жіберді. Сөйтіп бір 10 күндей уақыт өтті ғой. Схема осы. Схема осы. Сол кезде маған ойыма келгені, Сырымбек, не істеп жүрсің қаңғып? Деген ойға келді. Енді анау қазақтар тұратын ауылда әкеңнің абыройы бар. Өзімде енді сәл-сәл бизнесмен сияқты абыройым бар ол жерде. Ақша болмаса да ақша жаңағы студент болып жүріп бір үй сатып алған абыройым бар. Кәдімгі и басқа да жұмыс істеуге болады ауылда. Не қылып жүрсің деген ой келіп жатырмын. Анда бір жаман сезініп қандай? Беспомощный болып. Андай да, бір сұрап жүрген адам сияқтысың да, қайыр сұрап. И сөйтіп. И әйтеуір үйге келем, тамағым бәрі дайын, әпекем істеп қояды. Сөйтем кешке отырамын, содан кейін бәрі ана айтатындар, қазақпыз, Қазақстанда тұруымыз керек, Қазақстанда болуымыз керек деп. Содан кейін әкеммен телефонмен сөйлесіп отырмын. Папа, не істейміз? Көшеміз ба десем. Сен бірінші сол жақтан үй ал дейді да. Содан кейін біз көшейік дейді. Енді ана үй алайын десең, істеп жүргенің ана 100 теңгеге таксовать етіп жүрсің. Уже бірақ айналмап үйреніп қалдыңыз, иә? Үйреніп, жоқ, мына жалпы райондарды бит-бит біліп қалдым да. Сөйтіп, бір 10 күннен кейін 3 машина өтті, Моңғолияға бардым. Монғолияға жинағансыз. Ақшасын төледім. Қолымда бір алдындағы ақшам бар, бір $2000 ақшам бар. Енді Улан-Батыр деген қалада мен оқыдым. Сол жерде бір жылдай жұмыс істедім. Оның алдында барып кеткен бар, 6 жыл тұрған қалаң мен 20 күн тұрған қалаң екеуі екі бөлек қой мысалы. И жан-жағыңда бәрі достарың бар. Сырым Қазақстанға барып кепті, машина сатып кепті, анау чайға шақырады. Кәдімгі бір сол орта жақсы сияқты да, Қазақстаннан қарағанда. Жүрмін. И қараймын да, ақша табу керек қой деймін да. Ана машина сататын компанияға бардым, жұмыс істеген ғой. Маған 8 машина берші. Мұнда мен сен 3 машинаңды саттым. Мына $2000 бар. Деп едім, ол айтты. Жақсы, онда екеуміз бірігіп істейік. Сен
және жермен алып кеткенді ғой. Риск дейді енді. Шынымен риск. 5000 километр жүріп келесің жермен. И тиеп жіберейік дейді. Және контейнерге салып, сөйтіп тиеп бастадық. И содан келдім, саттық. Сондай неге кірдік та бір. Жоқ, қараңыз әке, бұл жерде енді действительно келдім саттым деген бір әдемі не қылады. Сіз көп кәсіпкерлерді байқаймын, алғашқы қиындықтарын қазір жеңіл қарай салады да, а бірақ көп адамда қазіргі моменттер сондай болып отыр ғой. Енді қараңыз, алғашқы сделканы айтыңызшы, тұрсыз 10 күн сатылған жоқ. Қараңыз, 10 күн бірінші келгенмен 700 теңгемен кіргенмен 10 күн арасында енді үлкен жұмыс қой. Қазір ол кездегі 10 күн базарда мен тұрғанмын ғой, білемін да. Базардағы 10 күнмен негізі өмірде бір оңаймен бірдей интернет отырасың ғой. Ona штамы қиын, әр секунды суық отырасың, печкені өшіресің. Осы 10 күнде сынып қалды ғой адамды. Иә, сол менде мынандай болды да, шынын айтқан сынып қала жаздадым мен. Жаңағы екінші жездем бар. Жақсы сөйлейді. Кейде машинаны мақтаған кезде, ана машинаны сатқым келмей қалады. Ойлайсың, шынымен сондай ма депші. Одан мен кеттім, келген кезде жаңағы 8 машинаны алып келдім ғой, контейнермен осы жақта. И маған бір өзімде бір үлкен бизнес істеп атқандай көрінді да көзіме. Ой, мен контейнермен машина келді. Ол есікті ашқанның өзінің бір кайфы бар, ана есікті ашасың, 4 машина контейнердің ішінде. Движение көп. Сенікі анау да. И ЕСПХ-ға таможня жасап жүрсің, растаможка жасап жүрсің. Бәрі бір жаңағы бизнес басталып атқан сияқты. Содан әкелдік и Қазақстанда да бір сол жаңағы оң жағындағы рульді көліктер өтетін сезон басталды ма деп ойлаймын сол кезде. Келген күні 8 өтіп кетті. И қызығы мынандай ғой. Анау жоқ болғандықтан енді пендеміз ғой. Мен өзім біреуін айдап жүргім келеді көшеде. Ағам біреуін айдап жүргісі, ана екі жездем айдап жүргісі келеді. Ал ол төртеуін өзің мініп алсаң, төртеуін сату керек та. Ақшаң жоқ. Содан кейін мен түгел болмай тұр. Иә, сатайық деймін да. Сатайық. Сөйтіп саттық. Одан кейін ағам бір машинасы болған, оны сатты. Жездем машинасын сатып жіберді. Қызды. Сөйтіп келу керек. Сөйтіп бастады. Енді басталған кезде жаңағы Моңғол ағаймен келістік біз. Пайданы 50% саған береміз. И қалған біздік. Ал оның енді мен балалық жастық болғандығыма, оның Жапониядан қандай баға қалып жатқанын білмеймін да. Любой баға айта салуы мүмкін. Айта салуы мүмкін. Айта салғанда кездер болды. Енді содан 16 машинаға 24-ке барғанда біз ол Моңғол айтты, мен Жапониядан жіберейінші деді. Өйткені Моңғолияға алып келген бір расход, Қазақстанға жіберген екінші расход. Сөйтіп Жапон келді бізге. Моңғолияға келді, Жапонмен сөйлестік. Сөйтсем, ол ана моңғол жігітке $2 миллион дейін сол кезде кредит береді екен. Ана моңғол 1 теңге салмайды екен ақша. Ойбой, не болды енді ол? Содан и маған аукционның кодын берді. Сен машинаны өзің таңда деп. Содан кейін ұйқы қашты. Жапонияда таңғы 8-де аукцион ашады ол кезде. Сіздерде бұл жақта ол жақта 5. Таңғы 5. Иә, ол 5-те аукционға отыру үшін сен 4-те тұрасың. Интернет бар ма көзі? Интернет бар. Үйде анандай дәу компьютер болғанда, не болған? Нұрсат қой деймін сол кезде. Нұрсат деген бір интернет болған. Соны қосып қоясың жіппен әкеп. Аукционда отырасың, машиналарды белгілеп аласың, ана Жапонға жібересің. Сөйтіп таңдап машина алғыздық. И мен таңдап бастағанда жақсы сатыла бастады. Келесі сатылады. Қазір қайдан білесіз қандай машина алу керек екен? Жоқ қой Қазақстанда. Мысалы, Toyota Bindom деген машина, Mark 2 хит болды сол кезде. И сосын анау бір RAV4 болды, кроссовка дейтін сол кезде. Солар хит болды. И тез сатылды да. И 2005-2006 жылдар мынау 140-й Mercedes қатты сатылды. И ол Жапонияда мысалы солар болды. И солай болды. 2007 жылы Жапонияның оң жақтағы рульдегі көліктерге запрет қойды ғой. Оған дейін ол маған, енді мен бір жіберген қателіктерім, жапондар машинаны сатып ақша жібереді да. Бір жылға дейін сатылмаса, барып ақшаға пайыз төлейсің. Саған жібереді $200 мың, сен бір жыл бойы сата алмасаң, $200 мың төлеуге мәжбүрсің, машинаны қайтарып бермейсің. Біз сондай шартқа отырдық, бірақ мендегі қателік, машинаны сатамын да, сол ақшаны салып жіберем. Ол меға мынандай да, бір жыл пайдалануға болатын еді ол ақшаны. Менде ондай не жоқ, андай бір жағынан қарыз болмайын деген ниет қой. 2004, 2005, 22-23 жастамын ғой. Маған жіберіп тез алдыру да. Бірақ менде лимит тұр, $1 миллион дейін олар машина жібере береді. Менің қатем, ойлаймын да, сол кезде сол ақшаны алып, басқа бір деңкемен жұмыс жасауға болатын еді.
Ақша да бере ма сонда? Жоқ, машинаны сатқан ақша сенде тұрады ғой. Сол ақшаны мен керектенбедім да, бір үйде ұстасам тонап кететін сияқты. Банкке ұстасам банкрот болып қалатын сияқты. Олар сізге не үшін бере салды оны линияны? Бәріне бере ма? Жоқ, оларда мынандай болды да, бірінші, екінші, үшінші сатуды қарағасан кейін Қазақстанда енді машиналардың өтіп жатқанына көз жетті да. Соң кейін сенді олар. Сенді, и соң кейін Жапонияда бір страховая компаниялар бар, және сақтандыру компаниялары, солар арқылы машинаны бере береді олар. Болмаса анау. Соны мен ақшаны жіберемін. Сөйтіп анау машина саттық енді, бір 600-700 машина сатқан шығармыз. Сол кездері. Соң кейін бірақ мен анау алып жатқан бағада шатағым жоқ та, білмеймін. И бір күн ана Жапон маған жазады. Некеміз тіке істесек қалай қарайсың деп. Моңғолда. Иә, моңғол ортада отыр дейді да. Ол әшейін өзі пайда көріп отыр. Пайда көріп отыр ол. О, рахат екен ғой. Ол не істеп жатқаны белгісіз пайда көреді да. Содан мен Жапонға жазам да, менде ақша жоқ. Бірақ ана моңғолдың кредитімен жұмыс істеп жатқан негізі. Сөйтіп анау айтады да Жапон. Саған дейді, алып жіберіп жатқан машина, ана балл береді ғой 10-ға дейін. Примерно средний 5 балл, 4 балл, 6 баллдықын ғана жібереміз дейді. 10 балл дегендер енді өте жақсы машиналар да. Сен қандай бағадан сатып жатсың? Мен айтқым келмейді, ана моңғол сенімді адам мен. Сөйтіп сен қандайдан жіберіп жатсың десем, $500, $700 қалады екен да. Ол айтады екен, 1000-нан асырма деп. Бізге келеді, ол моңғол баға береді, $2,500. Үстінде сатқан 50-50 бөлісеміз деп. Моңғолға маза жоқ. Ол кісі сол кезде көп ақша тапты. Бірақ енді біздің өзіміз мүмкіншілік жоқ болғасан кейін, мәжбүрсің да мен істеуге. Солай жүрген кезде жаңағы не болды? Оң рулдегі көліктерге шектеу қойылды, сонымен машина саудасы тоқталды. Өтеуге негізі ана болмай қалса да, негізі моңғол кісі алып кететін мойнына негізі. Мысалы үшін сіз төлемей қалсаңыз. Иә, әрине. Риск ода болды. Жоқ, біз моңғолмен менің ортамда жасаған договорымыз бар. Шартта көрсетілген. Рискінің мойнын бәрін мен алады деген. Негізі? Иә, негізі мен көрсетілген. Жаңағы сынып қалуға байланысты. Сіз сынып қалған дедіңіз ғой, неге сүртке сынбауға? Потому что жаңағы таныш жоқ, ештеңе жоқ. Енді мынандай болды да, менде ой болды. Мен қайтамын, ауылға барамын, не істеймін деген ой туындады да. Енді шын айту керек, мен достарымды да сағындым, енді класстастарым бар. Ол кезде өзімен 2003, 2002, 2003-терде Моңғолияда не болған баскетболдың университет арасында лига. Сода ойнадым. Ол кезде енді баскетболда лигада ойнап жүргендер кәдімгі университетте магрейдер болып жүресің ғой. Шалқайып жүресің, өзің қазақсың. Сондай университеттің ішінде де кәдімгі абыройлы болдым да. И мысалы айтам мен деканға кіремін да. Мен мына сабаққа отырмай-ақ қойыншы. Айтады, иә, отырмай-ақ қой, мынаған отыр онда деп. Сөйтіп кәдімгі жүрген адамым, мына жаққа келдім де таксист болып кеттім да. И таксист болғаным былай тұрсын, бір қаланы білмей таксист болдық қой. Содан не істеп жүрмін, ауылға барайын. Ауылға барғанда енді ойлаймын да, ауылға барсам не істеймін? Мен бардым, жарайды, ауылға барам, мен не істеймін? Кім болып жұмыс істеймін? Енді мамандығыммен жұмыс істеуге болатын еді. Бірақ бір қатырып ақша таппайтынын білесің. И мен сол жәнегі сестраларым оқып жүрген кезде сауда саттықпен айналыстым. Ақшасыз, енді Құдайға шүкір, ақшасыз өткен күнім болмады. Әйтеуір қалтамда ақша жүреді. Жаңағы 700 теңгені анаған берсең де астында машинаң бар. Жағдайың бар деген сөз ғой. Сондай кездер болғандықтан мен Астанада қалып кеткен уақыт болған жоқ. Болған жоқ, жаңағы түк жоқ, қарным ашып бір. Содан ойланып, мен маған енді сынбау керек. Шанс осы жаққа Қазақстанға келіп өмір сүремін дедім ба, осы жаққа жаңағы жер қазсаң да, күрек ұстасаң да, ешекті суға түсірсең де бірдеңе істеу керек. Сөйтіп соған өзіме не қойдым да, қиналсам да мен істеуім керек деген. Сол шүкір, енді көп кездер болды. Ешкім танымайсың, мысалы машинаның 4 дөңгелегін шешіп кеткен. Жаман да, далаға шығасың, 4 дөңгелегі жоқ, кірпіштің үстінде тұрады. Ыңғайсыздық үшін. Ондай кездер көп болды, бірақ енді ол жаңағы өткінші өмір ғой. Өтті, бірақ ең бастысы жұмысты жасауым керек деген бір іште жалындап тұрған не болды. Мына сұрақ қойсам, қараңыз, жаңағы мен жағдай сондай. Бірақ қазір көп адамдарда сүйікті ісімен айналысқым келеді деген бір идея бар ғой. Ескендір мырзаның гениальный сөзі бар. Ол кісінің сүйікті ісі, айтады да, қиналып тұрған адам сүйікті ісімен айналысам десе,
ол кісінің сүйіктісі қиындықтан шығу дейді ғой, жаңағы косягынан шығу деген, қарызынан құтылу деген сияқты. Сол кезде сіз мысалы сіз автокөлік бизнесін сүйемін деп айта аласыз ба, әлде қалай ол? Жоқ, айта алмаймын. Шын айту керек, айта алмаймын. Өйткені қарасаңыз, ойлаңызшы, рульге отырасыз да 5000 километр жүріп келесіз. 5000 километр жүресің, енді ұйқы жоқ, күлкі жоқ. Келесің, өзің өшіп тұрасың, 5000 километр машина айдап келген адамды баяғы елестеді, Атыраудан, Ақтаудан машина айдап келді деңіз, ертеңде сатып обратно 5000 километр пойызбен қайту керек. Ол жұмысты қалай сүйіп істейсің? Басқа жұмысың жоқ болса істейсің да мәжбүр. Жоқ, сізде жаңағы шынымен не болды ғой, қараңызшы, жаңағы баскетбол лига, бізде енді көп байқаймын да, мысалы үшін адамда қарап отырса, негізі қазіргі Сырымбек Тау көп адам ұнайды. Может, шетелге шығады, бизнес класспен жүреді, астында Тесласы бар, білмеймін, бизнесі бар, заводы бар. То есть, мынау әдемі картинка. Бірақ қазіргі Сырымбек Таумен сол кездегі Алматыда жүрген 4 машинасын алып, айналып сандырақтап, жаңағы машина айдап жүрген Сандыр Сырымбектің арасында бір жаңа көпір тұрды, 10 күндік ше. Бұл адам негізі қарап отырсаң, анау мына көпірдің артында мынандай нәрсе бар десе сенбейсің ғой сен. Сен Сырымбекші да, құдай қаласа 20 жылдан андай болсын десе, қатты сенбей тұрасың ғой сен ше. Айтайын деген нәрсе мынау, біз мына жақтағы алатын ләззатты мынау сол 10 күннің ішінде алуға тырысамыз, ол әдетте болмайды. Енді мынандай ғой, мен ойлаймын, мүмкін менде басқа шанс жоқ та. Ағама звондай салам, көкеме звондай салам, анадан барып қарыз ала салам, мынаған барып жүгіне салам деген шанс жоқ. Басқа не істейсің ол? Жаңа қайтып барып, мысалы сол жаңа университетте қайттан абыройлы болып достарыңызбен араласу. Енді ол жерде де мынандай болып тұрса, қайтып барасың. Менің мақсатым біздің енді күледі ғой қайтып барсаң. Әке, жоқ, күлмейді енді ол жерде мынандай ғой, абыройың бар бәрібір. Барасың, жүресің. Бірақ мақсатыңыз? Мақсат мынандай да, әкеміздің, шешеміздің және 91 жылы тәуелсіздік алған кезде мен әкемнің жазған мақаласы бар. Төбем көкке жетуге бір ел қалды деген. Енді Қазақстан деген мемлекет пайда болды деген кезде, содан әкемнің мақсаты және үлкен әпкемізді, екінші әпкемді, ағамды бәрін осы жаққа оқытуға. Ол кісінің түпкі мақсаты осы жаққа сіңсін деді. Қазақ Қазақстанға барсын. И соны мен елге Моңғолияда неде жүрген кезде айтады, балам, қазақсың. Бір аяғың Қазақстанда болу керек. Қайткенде болу керексіңдер деп. Содан кейін маған таңдау жасаған кезде мен айттым әкеме, енді Улан-Батырда менен басқа бір әпкем оқыды, басқа оқыған жоқ. Мен әкеме айтам да, келеді енді ол кезде ауылдан әкем келеді, Улан-Батырда тұрып жатсың. И келген кезде күтіп алам. Жаңағы студент моңғол достарым бар, машинасы бар. Әкемді алып жүреміз. Сонда да айтады, балам, сен мына жерге сіңе алмайсың. Сіңбе деп тұр негізі. Сіңбе енді айтады да, бірақ сіңіп кетпе демейді, сіңе алмайсың дейді. Сен сіңе алмайсың, сен қазақсың дейді. Сен Қазақстанға барып сіңесің, сіңсең. Соны мен айтам ғой, енді мен Улан-Батырда тұрып қалсам қалай деп. Сөйтеді, мен дейді, университетті қызыл дипломмен бітірген адаммын дейді. Мен осы жерде қалайын деген кезде өзінің шешесі, сен қалмайсың, қайт деп алдырған дейді, ауылға қайт деп. Неге дейді, сен сол ұлттың адамы болып кетесің деп. Сонымен інісін айтады, мана Қайратханды білесің ба дейді. Бұл дейді, осы университетте бірінші орын болған бала дейді 4 жыл бойы. Бұны да қалдырған жоқпыз дейді. Сондықтан қайт. Сөйтіп, енді ол кісілердің ойы мынандай ғой. Сен университетте оқып жүрсің, 30 бала класс, сокурсник, 29 моңғол болса. Сен ертең үйренуің керексің. Моңғолдың қызын аласың ғой, Моңғолдың қызын аласың. Басқа араласасың жоқ болса кімді аласың? Ол кезде өзі айландырған бір 500-600 қазақ болады оқып жатқан. Содан қорқыныштары сол да. Сөйтіп мен Қазақстанға кеттім, Қазақстанға жүрген кезде анандай. Енді мен жалпы қазақта бар ғой, үйдің кенжесі, әке-шешесінің қолында тұру керек деген. Ол жағынан уайымдатпайды да маған. Ой, балам, сол жақта жүре бер деп қояды. Анау, сен қайда боласың, біз артынан көшіп бара саламыз ғой деп. Сол кездегі сол сөздермен маған сәл оққан ортамды алыстатып жіберді. Жаңағы, енді бесеуіміз отырып қазір бір жерде отырамыз да бесеуіміз. Ой, Санта-Моника деген сондай десек, жаппай осы түсірімді көрген адамдар жек көріп кетеді Санта-Мониканы. Сол сияқты үйде әке-шешең айтып отырғаннан кейін сен ана ортадан алыстайды екенсің да. Сөйтіп мен сол ортадан алыстап кеттім. Енді қайтып барсам да анау бір бұрынғыдай жылулық жоқ та. Суық болып тұрасың. Соны мен ойлаймын да, жарайды. Қазақстанда тұруым керек. Бірақ енді шынын айту керек, 2003-те, 2004-те кездер болды.
кетіп қалсам ба деген. Анандайды бала кезімізден өскен үй бар да. Сол Баян-Өлгей қаласында 5 этаж үй біреу ғана болған сол кезде. Соның 5-ші этажында тұрдық. И панорамный вид. Әкеме айтып жатырмын да, енді үйді сатайық деп. Бірақ айтып аламын да, мен мына жақта кіммен араласам деймін да. Ешкім жоқ араласатын. Сондай ойдар келеді, мысалы, мен кіммен араласам, достарым кім болады мен. И ол кезде мен Түркияда қай жылдары болды? 2003-4. Ол кезде Таразда жүрмін. Шығып, және көшеге шығып бір тамақ ішіп келейін десең де, күнде көретін ана 5 адам ғой айналаңда. Маған қызық болып тұр, әкеңіздің сонша тәрбиесін естеді. Әкеңіз әкел алдыңыз ба? Алып кеттік, ол марқұм осы жерге 2006 жылы көшіп келді, 2011 жылы осында қайтыс болды. 5 жыл болыпты ғой. 5 жыл болды, иә. Бірақ ол кісі енді өмірден өткенше мұғалім болып істеді. Анау. Тап сізде әкеңіз мұғалім, анам мұғалім, политехта мұғалім болды. Анам мұғалім, әкем мұғалім. Қасалықтан? Әкем математика физикадан. Білініп тұр. Геометриядан. Өткенде біз неде отырдық қой? Көлсайда сіздің қонақ үйіңізде барлығымыз енді карта ойнадық. Сол кезде білінді да сол нәрсе. Есептейтініңіз барлығы ше. Үстіне казиноға кірді білген шығар осыны. Ойлап қалмасын, біз әшейін дураккан аджиманияға интернет самағаннан кейін енді не қылайық деп кітап оқымын. Карта сіздер неге? Мен андай бөлме болды ғой менде сол кезде. Мынандай ғой, карта ойнағанды мен анандай бір ақшаға ойнап атпаса жаман нәрсе деп айта алмаймын. Өйткені ол бәрібір адам есептеуге, миы ой-өрісіңді дамытуға, ол бәрібір сіз басқа нәрсені. Мен мысалы мынандай болды да, 2016 жыл ма, 17 жылы жұмысқа келдім. Енді мен есепке өте жүйрік болған. Әкеңіз андай болса. 2008 оқып жүргенде, 97 жылы ғой деймін, бір қызық болды. Олимпиада болды. Сөйтіп, Олимпиадаға қатысып, ауылымыздан ұтып алдым. Бірінші орын. Сөйтіп, сол облыстың көлемінде болады, бір есеп шығара алмаймын ғой. Бірақ екі бала 100% бәрін шығардық. Сөйтіп, ол кезде мынандай еді. Жаңағы 100% шығарған кім уақытынан бұрын шығарады, сол өтіп кететін. Мен өткізбей қойдым, мен бірінші шығардым, бірақ екі бала 100% шығардыңдар, ертең қайта сендерге есеп береміз деді. Қызық. Екінші күні бардық, берген 10-ақ есеп. 5-ші есепке дейін шығарамын да 6-ші есеп шығара алмаймын ғой. Ары көрем шықпайды, бері көрем шықпайды. Содан кейін 6-ны қойып қойдым да 7, 8, 9, 10-ды шығарып тастадым. И бір сыныпта дәу, бір өзім отырмын. Сөйтіп, ана есеп шығара алмадым. Сөйтіп жаздым басынан бастап. Қайда жазам шықпайды, қайда. Содан жазғандарымды бүктеп. Енді әкем мұғалім ғой. Қалсамаса болады. Мен дайындаған мұғалім, сол қазақ мұғалім, Моңғолия көлемінде абыройы бар еді. Сөйтіп шықтым. Содан әкеме ана енді алып келді жатқан жерімізге. Барып телефон соқтым да айттым. Бір есеп шығара алмадым деді. Енді әкем сәл қатты болған. Маған ол кезде 1000 есеп береді. Өзі қарайды да, бір есеп теріс болса айтпайды қайсы теріс екен. Тетрадь жыртып тастайды. Шығарып кел қайтадан дейді. Не дейді? Екі есебің теріс дейді. Қайсысы айтпайды. Сондай қаталдау болды да есептен. Содан қайда шығарып барасың? Пырылдады. Мен сол кезде 8 оқып жүрген балаларға бар жоғы 1000 есеп. Бар жоғы 1000 есеп. Кітапта. Кітап. Сол 1000 есепті мен жаттап алғам енді. Қай жерінде жаңа есеп минус болады, плюс болады. Ана есеп шығара алмаймын да. Содан әкеме айтып жатырмын да, мен шығара алмадым осы есепті. Қандай есеп? Осындай. Сен мұғалімге түсіндіріп бер дейді жанында. Мұғалім маған айтсыншы дейді да. Мен мұғалімге түсіндіріп бердім. Сөйтіп қарқылдап күлді де, баланы шаршатпаңдар, қайтыңдар деді да. Сөйтіп екінші оқып қалдым мен. Қайтып келсем, енді сол жердегі адамдардың несі ғой, хитрство дейміз ба, жауап. Маған бөлуді минус қылып берген ғой. Бөлу болу керек ана жерде, бірақ маған минус қылып берген. Берілген дұрыс емес. Қате есеп бергенде әдейі. Сөйтіп мен сол есепке отырдым да. Сөйтіп енді есепке қатты жүйрік болдым, қосу, алу дегендерді. Сол анау енді дөңгелек сатып жүрміз, бәр нәрселер істеп жатырмыз. Есепке мықтым. Қанша сият, қанша орын қалады, бәрін айтам да. Мысалы, тура келеді 120 көп болса осындай сият деймін. Симай қалса күресшіктерге айтам. Тағы салыңдар. Керек болса түсіріп сап қайта теңдер деймін да. Содан жүрміз 2017 ма, 16 ма жұмысқа келдім. Ана заявка жасаймыз Японияға. Қарадым да қосайын десем қоса алмаймын. Енді бірақ 17 бет. Бұрын 17 беттерді бүйтіп ашып, жазып қоса беретінмін.
сөйттім да бүткіл және менеджерлер бар, сату бөлімінде отырғандар бар, директор, зам директор, маркетингінің басын бәрін шақырып алдым да, мынаны кім қосады, бонус бар дедім да. Бірақ калькулятор керек демейміз. Сөйтіп қызық болды, бәріміз жиналдық. 15-міз ғой деймін. 15 адам оймен қосып шығамыз. Біреуімізге сәйкес келмейді ғой. Ешқайсымызға сәйкес келмейді. Енді ол жерде мынандай 4-тен 122-ге дейін. 4, мүмкін 8, мүмкін 16, мүмкін 42, сондай сандар да. Соң компьютермен қостық. Компьютермен қосып, Excel'ге теріп шығарып едік. Менікі 8-бен айырмашылық шықты да. Ең жақындағансыз. Ең жақындағанымен, соң одан көп кейіреудер көп санағандар бар. Менікі -8 шықпады. Аз санақ қойғам 8-ді. Жаңағы сату бөлімінде отырған кей жігіттер 118 қате кеткен, мен айтам, сен мынаны сатсаң банкротқа кетесің ғой, бай сатсаң. Содан кейін қазірге дейін мен өзім сол бір 10 бет қағаз алып қосып тренировка жасаймын. Карта соның бір варианты дейсіз ғой, картада сол сияқты. Сен картаны қарадың, памятің жақсару керек қой. Ана қарадың, қарғаның 6-сы қуанышта, 8-і құланда болса, мысалы, ол сенің памятің жақсарды. Бір ремарка қосайыншы. Мына жерде адамдар түсініп қалуы мүмкін ғой, карта жақсы екен деп. Жоқ, ол мәселе емес қой, просто есептейтін кісі картаны да есептейді. Есептемейді адам картаны да есептемейді. Карта ойнасам есептеймін деген өтірік па? Иә. Өтірік ол. Келсем. Есептейтін адам, білмеймін, мысал бір түрлі болуы мүмкін, арақ ішсе де есептейді ол арақты. Сол сияқты ол кез келген әрекетін есептейді. Ол просто есептейтін адам. Анау және бір анекдот айтып берейін. Бір ғалымды отырғызғанда 1 литр арақты 3-ке бөліп құйшы деген ғой. Құя алмаған ғой енді. Теңдей. Соң бір алкашты алып келген. Мына 3-ке бөл десе, қырт етіп 3-ке бөліп құйып берді теңдей. Қалай құйдың десе, бір бөтелке арақта 21 құлқ болады дейді. 7-ден құйдым ғой деп айтады дейді. Сол сияқты ол есептеген. Ол жаңағы мен айтамын, бізде жұмысшылардың бәрін айтамын. Есеп жоқ жерде сен банкротқа кететін шансың 90%. Және бағыңмен 10% алға атып кетуің мүмкін. Бұл енді математикаға болады. Мен негізі математикпен, мен тура олимпиадаға барып. Сізде мамандығыңыз? Менікі экономист. Экономика және туризм. Мен неден тура сіз сияқты мектепте жеңіп, ауданда менде бірінші орын алып тұрған кезде әркім рахат естеді ғой, бірінші орын алып бермей қойды деген менде сондай болған, бірақ менде басқаша болды. Кейін мамама келіп жылап, мен в принципе өлік трагедия. Мен дипломда мен экономист, екеуміз прям туысқан екенбіз. Жоқ, мынаны айтқым келіп тұр, қарашы. Көп оралма кісілер біздің аудиторияда, мен өзі 2 аудитория болмаса, біздің Қазақстанда бизнес дамымайды деп айтамын ғой. Біреуі Шымкент, екіншісі бұл оралман біздің бауырларымыз. Бірақ оралман бауырларымыздың шынымен де мен пысықтығына еш сөзім жоқ. Бірақ әлі күнге дейін орыс тілін білмейтін оралман кісілер болады. Болмаса бір шынымен өзім бір кенже санайтын, ішіне тірлігіне қарасаң ол негізі мықты адам. Бірақ өзін кенже санағаннан кейін сонда бір екінші бір планда жүріп қалады да, бір адамның оралман болса да жұмыс қарамаймыз. Қыран бар, біздің Жайна ханым бар, жайнап хусына сіздерді көремін. Осы мен ананың арасында айырмашылық неде деп ойлайсыз? Мен ойлаймын, адам сәл тұйықталып қалады. Тұйықталу деген қалай? Жаңа мен келдім ғой. Менде араласатын ортам сол 4-5 адам болды ғой. Егер мен сол ортадан шықпаған кезде мен тұйықталып қалуым мүмкін еді. Тұйықталу деген жаңағы өзіңді біреуден төмен санап тұрасың. Орысша білмеген үшін. Білмеген үшін, екіншіден өзің таныстарың жоқ, туысқандарың жоқ, көршің жоқ, курстасың жоқ болғасан кейін, сен өзіңді алалап тұрасың. Осы күйге қалып кетпеу керек. Ол жалпы жаңағы көшіп келген қазақтар бар. Жаппай байқасаңыз, бізде мынау қазір қарасаңыз, көп ақшасы бар, базардан туындаған адамдар өте көп. Оларда да сондай бір не бар, тұйықтық бар. Қалай? Мысалы, сіз жүресіз да, мен өзім байқаймын, өзіммен араласатын адамдардан байқаймын. Кейде сәл болса да мінезін білейінші деп, Қазақстандағы, Алматыдағы, болсын Астанадағы ең жақсы жерге шақырам да. Мүмкін ең қымбат жерге шақырам. Сол кезде тұйықтық көрінеді. Оны бірден байқайсыз. Неліктен? Келген кезде отырғаннан, тамақ заказ бергеннен бастап қысыла бастайды. Кеткісі кетіп тұрады. Иә, қысыла бастайды. Екіншіден сен тамақ заказ берсең, сенікімен бірдей заказ береді. То же самое дейді ғой. Иә. Сіз не аласыз дейді, бірінші. Оның бәрі неліктен? Жаңағындай ашылмағандық, екіншіден емен еркін өзін сезін алмағандық та. Мен қазір бір өзім қызық статистика жасағанды жақсы көремін ғой.
абайдан төмен байғалық тұра ма, абайдан төмен байғалық тұра ма деген статистика жасап көрдім да. Иә, жоғары, төмен. Енді қарасаңыз, Абай көшесі бөліп жатыр деп ойлайық. Негізі айналатын ақша Абайдан төмен. Барақ оқының өзі соқты ғой. Көрдіңіз ба? Сол кезде Қазақстанда Абайдан жоғары тұрған ресторандар бәрін қарасақ, тек сәл жағдай бар адамдар ғана көтеріп тұрды оны. Абайдан төменгілерді ақшасы көп, экономит ететін адамдар көтеріп тұрды. Соны қарасаңыз, негізі Абайдан төмен айналып жатқан ақша өте көп Барақ олқының төңірегінде. Бірақ ол жерде айланып жатқанмен сен өмірге араласуың керексің да. Бізде екі нәрсе бар. Абайдан жоғары шығу керексің дейсің ғой. Әрине, атқарушы, басқарушы деген екі дүние бар. Басқарушы бесеуіміз отырып қойып басқарады да бізге атқартып қояды. Біз атқарып жүреміз да соның үшін. Басқарып отырған бір адам болады. Атқарушы кім? Атқарушы ақшаға басқаратады да өзі атқарып кетеді. Сондықтан мен енді барша халыққа шашпаймын жаманшылықты. Базарда жүрген адамдардың көбісі ақшаны бастық қылып атқарушы болып кеткен адам көп. Ақшаны атқарушы болып кеткен. Иә, ақшаны бастық қылып жіберген. Ақшаның құлы болды десек бола ма? Енді құлы деуде қиын, өйткені ол ақшаны өзі жұмсап жатыр ғой. Ақшаны бастық қылған да. Сондықтан бізде осыны қарауымыз керек. Сондықтан жаппай біз қаражатты таптық па? Мысалы, мен Америкада осы жақында досымнан сұрадым. Өмір қалай өзі айтшы маған деп. Қиын дейді. Қанша ақша табасың? 12 мың доллар табамын дейді айына. Соны айтамын. Мен сен ақшаның құлысың ба? Енді мен ақшаның құлым ба деген осы жерден ажыратайықшы деймін да. Мен ақша жақсы табамын деймін. Бірақ мен жүрген жеріме барам, ұйқымнан тұрам да кеткен жеріме кете берем. Қай жерге барым келеді, маған бар жердің есігі ашық деймін да. Мен жүре берем. Сен де қалай деймін да сол. Ол айтады да, қазақ Америкада тұрады. Ол айтады да, мен таңертең тұрам, телефонның кредиті келіп тұрады бір күн дейді. Екінші күні машинаны келіп тұрады, үшінші күні үйдікі келіп тұрады, төртінші күні баламның оқуыны келіп тұрады, бесінші күні холодильникті келіп тұрады, алтыншы күні жолдың несі келіп тұрады. Осындай 12 мың доллар тапқаныңмен дейді, 20 күн бойы қарыз төлеп өтесің дейді. 10 күн саған кайф өмірің бар дейді. Бірақ 2 күн жұмысқа шықпай қалсаң дейді, 10 күн кайф өмірің быт-шыт болады дейді. Көрдіңіз ба? Сол кезде бұл Американы аңсап, және шетелді Лондонды аңсап тұратын адамдар, о жақтың өмірі осы да. Қанша салық төлейді? Иә, салығы бар, және оларда біз сияқты сұрасап 10 күн Америкаға кетіп қалу, 20 күн Дубайда демалып кету деген не жылына бір рет болуы мүмкін. Біз қазір жасырмай қояйық, Қазақстанда жұмыс істеп қаражат тауып жатқан адамдар жұмақта тұрып жатыр. Қазақстанда. Өйткені бізде ондай дүние жоқ қой. Бізде мысалы күнде таңертең тұрып, мысалы мынаны төлеймін, ананы төлеймін деген жоқ. Мен ойлаймын, Америкада 12 мың тапқанша 1200 доллар тауып Қазақстанда тұра берсін. Тура сол сапада өмір сүрсін да. Көп адам қазір енді жарайды, мына бар жағдайын жасағаннан кейін сөз айту оңай деп отыр да. Бірақ мен жаппай қарап жатқаным, адам ниеттеніп бір жұмысқа талпынып, қиындығын жеңіп өтетін болса, қиындық болады. По-любому болады. Иә, ол қиындықсыз өмір жоқ. Қиындық болады. Сол қиындықты жеңіп өтетін болса, арға есік ашық та. Бірақ есік ашық екен деп, жаңағы басқа жолдарға түсіп кетпеу керек. Бізде анандай ғой, тоқтықты, семіздікті қойғаны көтеріп алады дей ма? Біз кейде көтере алмай қаламыз. Сондықтан осындай кезде біз осыны көтеріп, дұрыс алып жүретін болсақ, ол жүріп кетеді. Ол бәр адамда бар. Мысалы, мен қазір интернетті ашам, бүгін бір постты жаздым да, бағана салып қойдым да. Мен оны адамдарға айттым. Салайын ба дедім да? Иә, салыңыз. Қызық емес дедім. Мен ол қызық емес деген адам көп болса да салам ол постын. Бірақ сол негатив айтатын адамдардың примерно бет-пердесін көрейін дедім. Мен бір жұмысшым жүр ішінде. Ой, почему-то ертең болын салмайды десеңші. Жоқ, қызық емес. Жоқ, ол мен ертең жұмыс жасаймын. Саған неге қызық емес болды? Мысалы, сұраймын ғой, саған неге қызық емес болды? Сонда қарасаңыз, негативті жақсы көретін адамдар да көбейіп барады да. Олған қызық емес болса, қызық емес болсын, оқымай-ақ қоя салсын. Сондықтан ол адам неге дамымай жатқан сол жерден көрініп тұрды. Мен сол кезде осы бүгін жаздым, Инстаграмдағы барлық зат өмірге сай емес екенін түсініңіздер деп. Адамдар тек жақсы нәрсесін көрсетеді, қиналып жатқан жаман нәрсені ешқашан көрсетпейді.
Ал қазіргі қоғам қалай? Сол жақсы нәрсені көріп алады да, өмірдің бәрі осындай екен деп өзін төмен санап жатыр да. Сондықтан біз осы нәрседен арылтатын кез келді да. Америкада жүрміз, 6 сағатқа Instagram, Facebook, WhatsApp өшіп қалды ғой. Біз өзі ұйықтап аттық. Сіздер ұйықтап аттыңыздар. Бірақ мен шынын айтайын, тіледім бір 5 күнге өшіп қалса екенші деп. Өйткені қоғам қазір осы әлеуметтік желінің қатты дамыған соншалық, соның ішінде Қазақстан еліктегіш халық болып кеттік. Неге? Өзінің тапқан 300 мың теңгесіне қанағаттанбайды. Біреудің 3 миллион тапқанындай болып тұрады. Бірақ ол 3 миллион теңгені қанша қиындықпен тапқанын түсіне алмайды да. Мен неде өткенде бір 4 сериалдық үлкен хикаям бөлістім ғой, жаңағы қалай қарызға кірген, не қылдым. Маған шынымен ауыр болды. Көп адамдар мына нәрсе айтты да, Қуанышбай дейді, сіз үлкен нәрсе істеп отырсыз, өйткені біз оны мойындай алмаймыз деп. Өйткені шынымен де Инстаграмға кірсең, бір өзі бір анда бір болды, бір кейбір Қуаныш күнде машина ауыстырады, өмірі жақсы. Сөйтіп көрдік ғой. Қиындық көрмеген. Яғни алдындағы қиындықтарды айтсаң, бір әлсіз болып, шынымен маған да оңай болған жоқ, өйткені менде бір қуанғым келеді кейде, бірақ оны саламайсың, салсаң как будто бір и так солай болу керек сияқты болып тұрады да. Жоқ, мынаны айтып келіп отыр, сіз қараңыз, мен енді сізді 2015-тен бері танимын, 16-тен бері танимын ғой. Сіз ол кездегі Сырымбек енді шын керек, өзі Инстаграмда жоқ, өзіңіз не емессіз. Кейін мынау орыс тілді блогер аудиториямен араласа бастадыңыз. Кейбірін өзім таныстырдым, кейбірін өзіңіз таныстыңыз дегендей. Бейбіттермен жаңа айтайын деген нәрсем болды ғой. Көп біздің оңтүстіктен келген, немесе біз оралман бауырларымыз осындай Бейбітпен, немесе Елікбаевпен араласқан бұл мәдениеттің дамығанның патологы деген сөз мағына білдірмейді ол. Бірақ өзі бір лексусқа келіп жатса, жаңа біз шараларға келіп жатсыз, сонда орысшаңыз сіздің бір супер Қазақстандағы оқыған орысша деп айта алмаймын, кәдімгідей өзіңіздің бір стандартный бір орысша ғой. Сол араласып кетуге ақшаның бұл әсер етті ме, әлде қалай болды оны? Жоқ, ол мен ойлаймын. Жалпы бұл адам өзінің бастан негативті алып сап, өзі тек жақсылықты ойлап жүретін болса, осы есіктің бәрі ашылады. Ақшаң болсын, ақшаң болмасын. Мен қазір мынау Инстаграмда жүрген адамдардың бәрін ақшасы мықты деп айта алмаймын. Білесіз. Бәрі қарыз сап тұрады. Кейбіреулердің жағдайларын білемін да. Бірақ оның менен қарыз сұрады екен, оның жағдай жоқ екен деп екінші степенге қойған дұрыс емес та. Менен жоғары жағдай бар екен деп ана адаммен араласқан дұрыс. Орта әр адамнан, мен Мейірбектен де үлгі аламын, мен Қуаныштан, мен Ескендірден, мен Қуаннан да үлгі аламын да. Өйткені ол жерде әр адамның өзінің бір жақсы қасиеттері бар. Бейбіттен болсын, жаңағы бәрінің несі бар да. Сондықтан неге ол ортадан сен алыстайсың? Кей ортаны біз түзеп жіберейік керек болса. Мысалы менде жаңағы осы негізі бар, мен Америкадан келген, жоқ, мына Барбара Окл не деп ғалым ретінде не деп айтасыз ба? Шлагбаум эффекті дейді ғой. Менде мынандай болған. Мен өзім вебинармен жұмыс істедім ғой. Действительно, мен Қазақстанда вебинарды жақсы білетін маман, 3 маман болса, соның біреуі мен шығармын деп өзім ойлаймын. Өзім рейтингім өзім білемін ғой енді. Сонымен бұл білетін жұмыс бар. Басқа да модельдер бар. Мысалы үшін жаңағы прогресс деген тема бар. Мен ол кезде прогресс деген теманың қазір мен қадірін түсініп отырмын, бірақ мен оған дейін мен оны онша емес деп ойлайтын, айтатынмын да, оны жамандайтын да, айта беретін. Өйткені неге қарап отырсам қазір кейде қолым жетпейтін болғаннан кейін ғой деймін. Қолым жетпейтін болғаннан кейін ғой. Құламырза маған ұсынады, керегі жоқ, ана мынандай істеп жатыр, керегі жоқ деп. Өйткені мына жұмыс істеп жатыр, вроде әдемі келе жатыр деп. Мен ана нәрсені енді қол жетпеген нәрсені сасық деп айтады дегендей, оны бүйтіп айтасы да жақсы, бірақ ішімнен мен көп нәрсені жоғалтқанын көріп отырмын. Енді ақшалай қарап отырсақ, сол айналып жүрген адамдар, смело менің вебинарымның тауып жатқан үстіне тағы да тура сондай сумма беретін еді. Қарап отырсаңшы, видео ұтылған кім болды? Мен ұтылдым. Сол сияқты қазір мен мысалы үшін там прогресс бойынша жасап жүрген мамандардың қай-қайсысы болсын алып сөйлесіп ақылдаса аламын. Ойым, мен сасық деген нәрсені сасық емес екенін түсіндім да. Не әсер етті? Проблема. Өзгеруіне. Проблема. Проблема болғанда да бір мәселе қалай дейді? Жаңа айтып қалай еді? Дәлел бар шығар. Дисбаланс, иә. Ішімде мысалы үшін көрдім. Дисбаланстан шыққыңыз келген ниет қой. Келгеннен кейін бұл тақырыпты келесі Сәкеңнің несін тақырыбын не қылмай қойған жоқпыз. Бірақ айтайын деген сіз бір мынау нәрсе бұлай емес екен деп кейін ойыңыз өзгерткен қай нәрсе? Мынандай ғой, менде көп дәлел болды. Қалай дейсіз ғой? Мен жаман деген нәрсенің бәрі жақсы болып кетті да. Например, 2012 жылы 13 қой деймін. 2012-13-тің біреуінде біз Моңғолиядан келген бір жігіт бар, Жандос деген. Маған келеді. Сырмаға 10 мың доллар қарыз берші дейді. Мен ақшам бар. Не істейсің? Биткоин алайын деп едім дейді. Алып берші біреуін деймін да. Біреуін алып кел деймін. Ол түсіндіреді шамасынша. Жоқ ол деймін, әкелемейді. Ол айтады, аға мынандай. Мен айтамын, боздық қылмашы Жандос.
енді бір құдай біледі сол кездегі тәкаппарлық болды ма екен, андай ақшаны сәл буу болды ма екен, сол кездегі хакес болды ма, негізі хакес? жоқ, ақшаны буу болған жоқ, бірақ сол кезде алаяқтар көп болды. Және жер алып өтірік документ жасап жер сатады. И Жандосқа ақша берген жоқпын. Сөйттік та бір 20-30 күн өтті, қайда келеді? $10 қанша биткоин алатын едіңіз? Енді $12 ол кезде бір биткоин. 1000 биткоин алатын. Содан келді қайтадан Жандос. Аға, биткоин $50 болып кетті. Берші $10,000. Сен не айтып жүрсің деймін. Сөйтсем қоймайды да. Осындай аға, осындай. Содан қоймағасан кейін енді ол кезде ол Сайна Жұбановада тұрады. Жоқ, Момышұлы Жұбановада тұрады. Сөйтеді да, жарайды дедім. Бірақ қанша уақыт дедім. 6 ай срок 15,000-ға әкелемін дейді да. Бірақ анау ертек сияқты да. Айтатын нәрсе. Жоқ нәрсе. Ол айтады, бүйтіп сатып алған, сөйтеді. Біздің ойымызда жоқ нәрсе. Мен айтамын, бұл не? Аға оны бір японец ойлап тапқан дейді. Қандай японец? Қане моды? Сөйтеді, Япониядан сұрап кеткен мен оны. Ол айтады, өмірде жоқ мына адам дейді да. Олар да сендіріп жібереді. Сөйтеді, өтеді, $10,000 берем. 2 жылдан кейін естимін, ана бала алаяқ болып кетті деп. Ой, болды ғой, өзімді түсініп едім де, мен ананы кемсітем. Солай өтеді, 2014 жылы Джек-мадан сұраймын мен. What is that биткоин? Биткоин деген не? Түсіндірші. Кәдімгі біздің Джек-ма. Иә, ол ағам отырады да, мен сенбеймін дейді. Анаған вообще менің нем кетіп қалады, биткоин деген темаға. Дұрыс емес енді. Мынау менен ақылды адам, мынау біледі. Сол кезде біз жағдайы бар, ақшасы бар адамның бәрін ақылды деп санаған тоқтатуымыз керек, түсіндім да. В итоге не болды Жандос сонымен? Жандос қазір Швейцарияда тұрады. Алаяқ емес. Алаяқ емес. Жап-жақсы үлкен бизнес бар. Осы 2018 жылы кезіккен кезде ол маған айтты. Мен осы күнге дейін, бірақ мен ақшамды берді ол. Бергенде қызық. Бір күн андай 2 қарт диск әкеп берді. Бір кішкентай флешка, бір қарт диск. Мынау сіздің $5,000 несі, биткоины. Мынаның ішінде 80 биткоин бар. Мынау менің $5,000 сізден қарыз қалған. $5,000 берді. Мен мынаны не істеймін деймін да, флешкамен не істеймін ана. Десем, онда сіз флешканы маған беріңіз, мен $5,000 сізге әкеп беремін. Жақсы, бердім, $5,000. Қарт дискі қалды. Енді қарт диск осы күнге дейін жоқ енді. Мен айтамын, мен еңбектенбеген ақша маған жұғым болмайды. $2,400,000 қазір биткоин грубо говоря? Жоқ, ол енді жоқ. Даже $4 миллион. $3,200,000. 80 биткоин дегеніңіз қазір енді 60 деші грубо. 60 десеңіз енді $5 миллион. 4-8. Содан қызық қой. Өмір. Не болды енді? Мен соны мойындамағандықтан мені мойындатты. Көрдіңіз бе? Мені мойындатты. Енді қызық. Жақсы досым бар, моңғол жігіт. Сол 2016-та ғой деймін. Маған жазды. Amazon деген компания бар, сырым. Счет ашайық, содан акция алайық. Атат қазір деп. Мен айтамын, сен тәуіп болып кеттің ғой, ататын қайдан білесің? Мен де экономистпін, сен де экономистсің ғой деп айтып жатыр да. Мен айтамын, қойшы. Содан анау қателеспесем 2011 жылы ма, 10 жылы iPhone 3 шықты ғой деймін. 2010-11-дің біреуінде. Сол кезде ол бала соны маған айтқан. Apple деген телефон, iPhone деп аталады. Бүйтіп суретке түсіресің деп. Сөйтіп, бұл деген енді әлемді жарады қазір. Ол кезде біз Стив Джобстың атын да білмейміз. Стив Джобс, мен осы жүреді қиялданып деген ой келді да менде. И қарасақ 2016-та айтты, 2018-де мен Amazonды мойындадым. Бірақ енді қарасаңыз, 2010-да мен Apple'ды мойындамадым, 2012-де мен биткоинді мойындамадым, 2016-17-де Amazonды мойындамадым, 2015-де Тесланы мойындамағанбыз. Тесла деген шығады, аспанға ұшырады деген кезде 100 болған байқоңыр тұр ғой дедік қой. Сонда бізге дәлелмен мойындатпаса, бізде өзімізде бір мойындамайтын қасиет бар да. Эго ма бұл? Жоқ, ғалым не еді? Сіз айтыңызшы. Мен сұрақ қойғым келіп жатыр. Қалып кетті. Жоқ, қазір мен қазір келемін сізге еще. Сіз айтыңызшы, ғалым ретінде бұған не дейсіз? сұрақ қандай? Осы мойындамайды. Мойындамау не? Бұл айтты, біздің деді, қазақтардың бойында мойындамау деген қасиет дамып жатыр деді. Оны сіз енді ғалым ретінде шагблау барбал оклей не бұл вообще? Не сияқты, не бар да, мысалы педагогикада, ол педагог маман, алыстан келейін, педагог маман балаға, методикаға, жалпы бәріне сену керек та ол. Сену деген білумен айырмашылығы бар. Біз білумен сену шатастырамыз да. Сену ол әрекетке дейін болады, дәлелге дейін.
мысалы бір бала келеді, ол бұзық болуы мүмкін, мен оған сенемін де, бұдан тұлға шығады деп. Ол мектеп жақсы оқып бағасын күшті болғаннан кейін ол сену емес, ол білу. Енді адам тоя бастаған кезде сену қабілетінен айырылады, білуге өте бастайды дейді. Сен ана дәлел деп тұрасың да, дәлел болғаннан кейін ғана мен білемін деп. А олай бәрі істей алады да негізі. А сен бір тозақ от жанып тұрса, любой адам намаз оқиды дегенсіз ғой? Иә. Сену тұрғысынан келген кезде андай бір бұл жерде мәселе міндетті түрде андай физиологиялық аштық емес. Сондай бір рухани да, менталды да бір андай аштық болу керек та. Сол кезде сенде ана сену қабілеті өшпейді дейді, бір мықты болады. Солай ғана түсіндіруге болатын сияқты. Шлагбаум ше? Шлагбаум ол жерде қатты әсер етеді деп ойламаймын. Алдыңғы жиған тәжірибесі кейінгі жауап тастады деп ойлайсыз ба? Жоқ, бұл жерде ол қатты келмейді шлагбаум. Мен ана сұрақ қоя салайыншы мен немкін. Талас болып отыр ғой. Қазір мысалға сенбедіңіз, мойындамадыңыз ғой. Қазір біраз жылдан кейін түсіндіңіз ғой, мойындамаңыз. А қазір тура солай мойындамай жүрген заттарым бар деп ойлайсыз ба? Айталық, 5 жылдан кейін мен мынаны мойындамаппын деп ойлайтын. Енді мынандай да, маған қазір енді мен бірінші бизнесім салғам дөңгелек саласы ғой. Неше түрлі дөңгелектердің әлемде жаңасын шығарып жібереді да. Енді мен оларды анау таяқ жедік қой енді. Бір 5-6 рет мойындамай оларды мойындатып жіберді деген сияқты. Таяқ жегесең, қазір мойындағым келіп зерттеп көремін да. Бірақ әлі басыма сыймайды. Жоқ ана не жоқ, баяғыда пікір жоқ, көрейін дейсіз. Иә, көрейін. Мысалы, сондықтан сондай нәрселер бар, мысалы, анандай да. Былай сетка болып тұрған дөңгелектер шығады дейді. Иә, мен ойлаймын, енді ол шықты. Әлем бойынша жерде мусор қалмаған кезде ол жүруге мүмкін да. Ана жерде мусор кіріп кетсе, болды, ол жүрмейді. Әлем бойынша тап-таза болып кетсек, ол дөңгелектерді мойындауға болады да. Ал әлем бойынша ондай тап-таза болып кету үшін ғасыр бар сияқты да. Сондықтан онда енді мүмкін 15 жылдан кейін ол мойындатып жіберетін шығар, 10 жылдан кейін, 5 жылдан кейін мойындататын шығар. Бірақ сондай нәрселер әлі бар да менде. Енді ол глобальный тақырып қой, енді неде. Қараңызшы, мен Сырымбек мырзаның жаңа несін қайдан білемін? Мен енді ресторан саласында жүрдім. Ресторан саласында жүргенде мен кәсіпкерлер көп адам мойындап, ақылдасып, мықты болды. Сәкенмен арқа-жарқа жақсы сөйлескенбіз. Мен Сәкеннен алатыным жоқ, бұл кісі маған беретін жоқ. Екеуміз екі бөлек тема. Содан мен енді инфобизнеске кіре бастадық. Кітап жаза бастадық. Бірлеп мен қасымнан адамдар кете бастады. Хотя сол жігіттер кеше менен ақыл сұрап жүрген. Қазір нарықта мен деп жүрген адамдардың бизнестерін тұрып кетуіне менің сол кездегі ақылдарым өте сол моменттегі критичный рөл болған. Мен андай айтады да, жетістігінің қасында былай деп құтқарса болады да, олар сынай деп тұрған, мынандай ойлаймын да, бір жігіт бар, қазір $1 миллион тапты да, бірақ бір жерге аварияға түсті, сол моментте өлейін деп отырады, бір адамды сол адамды құтқарды да, тірі қалғаннан кейін ақша тапты. Ана адамның құтқарғанын сен бағалай алмайсың ғой, өйткені ол болмағанда ештеңе болмайтын еді ғой ше. Сол сияқты талай жігіттердің мен бизнесін сол жерде құтқарып қалуға өте қатты үлес еттім. Қазір олар көтерілді. Сол жігіттердің өздері мен уже инфобизнеске кіре бастағанда мен бетім айтуға келмейді, өйткені ана айтамын ғой, аргументім бар. Сырттай мен туралы уже Қуаныш кәсіпкер емес, андай емес, бір нәрсе емес, кетіп қалды, ақыл сатып жүр деген әңгімелер шыға бастады. Көп адамдар. Қасындағы достарымнан басталды, баяғыдағы партнерлар, единственный маған қарсы келмеген, сол кезде мен қарыз болған адамдар шығар, сол маған қатты деген. И маған қатты қолдау көрсеткен адамдардың бірі ол Сәкен. Өйткені бұл Сәкен келді, Қуаныш осындай өзі бір тренингтерге келіп отырды. То есть өте көп Сәкен поддержка берді. То есть негізі ол да биткоиннің ар жақ бер жағы, қазір ғой енді инфобизнестің бір индустрия екен, ол үлкен сала екен, үлкен нарық екен, ол тек қана міндетті түрде алдау емес, ол жерде шынымен жақсы нәрселер бар екен. Қазір келдік соған. Сода сіз мойындадыңыз, ол сол кезде не үшін сіз осы сезім қайда пайда болды? Мынандай қызық болды да. Мен есім қателеспесем, Абылайханның бойында бір Румиде кездестік біз. Екеуміз отырдық. Сол кезде жанымызда бір 10 шақты бала болды. Келді, кетті, тұрып кетіп атты. Сол кезде бізде шаңғының әңгімесі болды, есіңізде болса. Сіз шаңғы сатып алғансыз, каск сатып алдыңыз. Сондай болып жатқан кезде аттарын атамай ақ қояйын, сыртқа шығып, қайтып бір 2-3 күннен кезгенде ішіндегі екі жігіт айтты. Мынау алғанымен мақтана береді екен дейді да. Енді Қуаныш айтады, алғанымен мақтан. Мен енді мақтанғанда қалай деймін мен? Алғаны үшін, сондай ақша алғаны үшін. Енді ол сен ала алмасаң, оны неменеге нетесің? Сөйтсем ана баланы біреу мен жек көріп қалды да. Мен айтамын, көке, сен өзіңде жоқ болса, қызғанып тұрсың ба, соны айтсашы. Жоқ, мен ертең барып сатып аламын. Екіншісі андай сәл нетеді да. Мен айтам, қойсашы. Ондай сен ол алса да алмаса да оған кедергі кетер жоқ дүние да. Оны бір бүйтіп әңгіме қылатын дүние емес қой деймін. Сөйтіп ана бала енді сен неме Қуаныш жақтап тұрсың дегендей келіп тұрды да маған. Танысқанбыз қазір. Иә, танысқанбыз. Мен айтамын Қуаныш шаңғы ала ма, тебе ма, теппей ма,
шаңғы алмай плов жеп отыра беремін, маған қызық емес деймін да ол жерде. Біз адам ретінде кезіктік, адамгершілікпен сөйлестік. Мен айтамын, шаңғыға өмірімде ол кезде бір-ақ рет тұрғам деймін. Мен мүмкін Қуаныштың шаңғы тепкенін қарап, менікі де ойыма шығатын шығар. Мен сол тұрғыдан қарадым деймін да. Неге Қуаныш шаңғы сатып алды? Шаңғы значит жақсы нәрсе. Мен де теуіп көрейін деген. Мен сол тұрғыдан қарадым. Саған не болды деймін да, біреудің алған шаңғысына. Жоқ, ақшасын айта берді ғой дейді. Енді ақшасын айта берсе, қымбат тұратын зат шығар. Сонда мынандай да, жалпы бізде жаңағы, жалпы мен айтамын, надандық, алауыздық деген зат бар да. Надандық, алауыздықты алып тастауымыз керек. Содан кейін көре алмаушылық деген бір пендешілігіміз бар да. Оны Қуаныш бай бола ма, кедей бола ма, маған да ан екеуіне де кедер кетер жоқ ол жерде. Бөліспейді скорее. Қуаныш қарыз болса, екеуміз әкеп қарызын төлеп бермейміз. Сондықтан менің өзімнің ұстаным, біреу белшесінен қарызға батып қалса да арбасам, бұрын қалпында миллиардер болып кетсе, бізбен араласатын болса да араласам да. Бірақ ол жерде, және айттым ғой, әр адамнан алатын бір қасиет болады. Сондықтан соны біз ұмытпауымыз керек. Әр адам бойындағы бір қасиеттері бар да. Мысалы, осы Лос-Анджелесте жүгіріп жүрсек, енді көп қой жаңағы қаңғы бастыр. Мен айтамын да, бұлардың деймін, мүмкін жағдайын жасапсап, осы бір қаңғып көрейінші деп қаңғып жүргендер шығар. Бұларды білмейміз ғой деймін да, кім екен. Сондықтан бұны адам ретінде қарайық біз. Бұл мен де адаммын, бұл да адам. Осы ретінде қарайықшы. Ертең кім, сен мысалы өзің бір жаман жағдайға түсіп, ананың орнына түсіп кетпеуге кім кепіл? Мүмкін ол өмірі қызық болмай кеткен шығар. Сол өмір өзіне ұнап жатқан шығар. Сондықтан біз оны бір андай бейшара қылып қараудың керегі жоқ деп ойлаймын. Сондықтан адамға адам ретінде қалған дұрыс та. Несі қалмайтын оған? Маған бағанадан бері бір ой тұрды. Тарихта ең андай ұзақ және ең әртүрлі форматта жасалған эксперименттің бірі бар. Маршмеллоу эксперимент деген. Осыдан бірнеше уақыт бұрын бізде де Инстаграмда шығып, адамдар соны қайталап жүрді, бірақ ойын ретінде қайталап жүрді. Ол экспериментте 4 жастағы балаларды алып келеді, оған жаңа тәттісін береді, зефирін отырғызады, соң екінші бір тәтті берді, жеп алғаннан кейін екінші тәттіні алдына қояды да. Мен шығып кетуім керек, қазір келгенше мынау осы жерде тұратын болса, жемесең, мен саған 2 қылып беремін дейді ғой. 15 минут бала шыдап беру керек. Бір зефир, 2 болады да сонда. 15 минут бітті, тәжірибе бітті, бәрі қайтады, солай сияқты, бірақ сол 4 жастағы кісілерді кейін 50 жылдан кейін 54 жасында қарайды ғой не болғандығын. Олар 54 жасында емес, мектеп жасындағы жаңағы қылмыс, ерте жастағы жүкті болу, бүкіл критерийін қарап отырады да, университетке түскендегі үлгерімі бәрін. Сонда 54 жасына келген кезде қараса, соңына дейін шыдап берген балалар, жемеген балалар, әлеуметтік жағынан да, қаржылық жағынан да көп сипаттар бойынша мәнсабынан да әлдеқайда орташадан жоғары екен да. Сосын ойлайды да, сонда не әсер етті оларға ше? Яғни табандылық бір жағынан әсер етті. Бірақ оның табанды болуына не әсер етті деген кезде 2 факторды анықтайды, 2 күш. Соның біріншісі, ол адамның ойында үнемі мақсаттың тұруы да. Яғни мен алдымда тұр, мына зефир тұр, бағанағы таныс достарым, таныс ортам барасам, міне күшті да. Мен білем бұны. Көз алдымда тұр, қол созым жерде тұр. Анау алыста тұр да, ойда. Бірақ осы бір мақсат, мен миссия деп алсақ, мен жеттім келеді деген, мысалы сіздің қазақ еліне қайту керек деген миссия алып келген сияқты да, анаған берілмеуге. Түсіндіре алдым ба? Екінші бір фактор, ол мына алдында тұрған заттан алыстау дейді да, максимально. Мынау ойда болғаннан бөлек, мынадан да алыстау. Сол кезде жаңағы соңына дейін шыдаған балалар көзін жұмып алған, үстелдің астына басын тығып алған, мынаған қарамаудың амалын жасаған ғой, біреу теріс қарап отырып алған. Немесе сіздің әке-шешеңіздің жаңағы сізді ана ортадан алыстатуын, сол бір 2 факторды көріп тұрмын да. Және сол зат қай салада да, мысалы қазіргі, білмеймін, оралман емес, қандас емес, осы жақта жүрген кісілердің өзінде де мақсатына жету үшін осы 2 зат керек сияқты да. Бүгінгі менің жаңағы уайымдап тұрған затымнан алыстау, және мақсатымды үнемі ойымда ұстау ше. Бүгін жаман точка қойды. Не ғой? Қалай? Страшный, Мен осыны оқығаннан кейін оқыдым да, кішкентай қызыма керектеніп көрдім. Қызық болсын деп енді, басқа жағынан. Қайсысы сабырлы екен деп. Екеуі де сабырлы екен. Камераны қойып қойдым да. Қазақстан шоколады бар ғой. Соны бір квадратын қойып қойдым. Сөйтіп екеуін айттым да. Кім жемей отырады, соған 2-ін берем. Кім жеп қояды, жемейді. Ана екеуі, 15 минут тек кеткен, екеуі ол кезде бір 2-3 жыл бұрын сағат білмейді. Бұлай отырды, камерадан көріп отырмын да, өте қызық. Ана кішкентай аватта бір кетіп қойып қояды, анау жесін деп күтіп отырды, анаған қарай береді. Ана үлкен отырды, шыдап отырды. Мен келгесен айтамын да, енді бәрібір мынаның жасы үлкен. Біліп отыр да, 2 береді. Анаған 2 береді деген қызық болмай тұр. Түсініп тұрған жоқ. Түсініп тұрған жоқ, қайта маған екіншісі.
берсе де береді, бермесе де береді деген несі бар шығар. Сол анау келсем мынандай қалдырып қойыпты. Әке дейді, мен мынандай қалдырып қойдым дейді. Осыны екеу қылып берші дейді. Әділетті болсын деп. Енді мен қалғанымды екеу қылып бер дейді. Сонда жаңағы балалардың сабырлығын именно сол немен тексеруге болады, мен оны түсіндім өзім, көрдім. Ол экспериментпен мынандай тексеруге болады. Енді негізі түрі көп өте, соның бір түрі мынандай. Егер бала алдына қойылған кезде бірден жеп қойса, ол бала өзін үйде қауіпсіз сезінеді дегенді білдіреді да. Яғни оған андай ғой, ол ешкімге сенбейді былайша айтқан кезде. Ол ана айтып тұрса да, мысалы жасы жетіп тұрған болса да, түсініп тұрса қазір екеу болатын, ананы алып жей салуы мүмкін да, бұларға сенім жоқ деп ше. Алып қояды, алдайды потому что. Алдайды деп басқа деп, яғни өзін қауіпсіз немесе әділетсіз ортада жүрген Қауіпті сезінеді өзін. Қауіпті және әділетсіз ортада жүрген бала болатын болса, бала жеп қояды дейді да. Яғни мақсат оған қатты қызық емес, ол бәрібір жетпеймін деп ойлайды. Мен мынаны бүгінгі күні тарта саламын. Енді ойлаңызшы, соны елдің масштабына қарайтын болсақ, тура осылай бұл жерде жүрген кісілер не үшін шетелге, Америкаға, басқа жаққа барғысы келеді? Ол тура осылай өзін қауіпті, әділетсіз сезінеді ғой. Мен бұл жерде мына зефирді жей салғаным артық, мен 2 зефирға бұл жақта жетпеймін. Ана жаққа барсаң жететін сияқтысың да. Ана жақта әділдік бар сияқты. Мына жақта 2 зефир бар екенін көрсету біздің төртеу түгел болса бағдарламасының бір миссияларының бірі ғой. Шынымен бір вариация бар, өмір бар. Жете алатындығын көрсетеді. Жаңа сіздердегі Талғаттың интервьюін көрдім ғой мен. Енді мен осы YouTube көп қарамаймын өзім. Содан кейін бір-екі нелерді қараған сайын қызықтап спорт залға барған жүгіргенде қосып қоямын да. И не қоямын? Анау 1.25-ке, біреуге қоямын. И сөйтем де 1.25-пен көрсем, өзім 1 сағат жүгірген кезде ровно бітеді. Сіз үшін істеп қойыпсыз кәдімгі. Соны Талғаттікін көріп отырмын да. Менің зерттеуім бойынша мынандай бір қызық зерттеу шықты да. Әр адам өзінің мемлекетінде төмен жұмыс істегісі келмейді. Соны мен көзім жетті да. Неге? Танысы бар жағында, жан жағын қоршаған ортада өзін бейшара қылып көрсеткісі келмейді да. Күтімі жоғары. Жоқ, сіз ғой, егер сіз Улан-Баторда, Алматыдағы сияқты, грубо говоря, бейшара болып жүре алмайтын едіңіз, таксовать ете алмайсың. Таксовать ете алмайсың. Неге? Әсіресе ер адамдарда намыс бар да. Сол мен зерттедім. Жапондарды зерттедім. Өзіме дым пайдасы жоқ, бірақ көрейін. Канаданы зерттедім. Төртеу түгел осы келгенде айтамын дедіңіз ғой енді? Жоқ, жалпы. Ол мен кәдімгі президент аппаратына осы программаны жазып бердім. Сіз не қылып кеткенсіз? Пайдасы жоқ дейсіз. Пайда, маған дым пайдасы жоқ, бірақ халыққа бір нендей болса пайдасы тисінші деп. Карантинде жатқан кезде андай не бір нәрсені зерттеп кеттік қой. Әлемде сауда-саттықтан айланып жатқан қаражат 329 миллиард доллар. Сауда-саттықтан айланып жатқан. Мигранттардан айланып жатқан 510 миллиард доллар. Мигранттардан айланып жүрген ақшасы. Соңғы мен ойладым да, Қазақстанға шетелден қанша мигранттан ақша келеді. Мен өзі Қазақстанға шетелден ақша келген адамдарды жақсы көремін негізі. Қазақстан ішіндегі ақшаны емес. Содан қарап көрдім. Кусто групптың 2-3 өндірістері бар екен, Қазақстанға ақша келетін мысалы. Сондай қарадым да, бірақ көп емес Қазақстанға шетелден келетін ақша. Көбінде біз сырье сатамыз да, ақша табамыз да. Бірақ қандай ақша келуі мүмкін деп қарасам, Есенгенді зерттеп көрсем, Украина бірінші орында. Описание көрсетіп қойған 16 миллиард, не описание 24 миллиард доллар мигранттар әкеледі. Ол жерде көбісі айтишниктер шетелден ақша әкеледі. Енді жарайды, бізде айтишник аз деп ойлайық. Тағы қарадым, ашып қалсақ, Өзбекстан 11 миллиард доллар алып келеді. Қара жұмыс. Қырғызстан 5,5 миллиард, Тәжікстан 3,5 миллиард сөйтіп көрсетеді. Қазақстан енді біздің статистика шығарғанымыз бойынша 600 миллион доллар. Өте аз да. Содан мен қарадым. Жапонияны қарадым, Мексика. Әлем бойынша бірінші орында Мексика, Америкадан ақша апарады еліне. Сөйтіп бәрін қарап келдім да, Жапонияға шетелден мигранттардан ақша түседі екен да. Мынау не қылған ақша дедім да. Үңіліп кеттім, Жапонияны көрейінші деп. Өйткені Жапонияда 10 мың доллар табу қиын емес. Бірақ әлем бойынша ол қиындау. Сөйтіп қарасам, Жапонияда ауыр жұмыс істемей, жапондар Америкаға барып істейді екен да. Кореяда 5 мың доллар зарплатаға ауыр жұмыс толып жатыр. 4 мың доллар, 3 мың долларға толып жатыр. Бірақ кәрістер Америкаға барып істейді. Соны неге бұл мынандай деген сұрақ туындады да. Қарасам, өзінің елінде сол төменгі жұмыс істегісі келмейді екен адам. Әлем бойынша сондай екен. Сіз Қазақстанда да жаныңызды беріп жұмыс істеп, біздің жаңа Кореяға барып жұмыс істеп жатқандар негізі сондай дейсіз ғой. Енді ол сәл артық болуы мүмкін. Бірақ Қазақстанда да жаныңды беріп жұмыс істесең, сен 1000 доллар тапсаң, Кореяда 4000 тапқанмен бірдей болып кетуі мүмкін. Бірақ соны көре алмағандықтан шетелге барып жұмыс істеп жатқандар көп. Бірақ ол жерде бір жақсы нәрселер бар. Ұрдық дегенді ұмытады. Мен бір жұмысшымды Йокохамаға жібердім дейді.
төрт теңгеде ұрсақ кімге апарады оны Японияда? Ағасы тұрған жоқ, сатып жіберем дейтін магазин тұрған жоқ, ұрдықты ұмытады. Содан кейін сол елде қиналып жүргеннен кейін мәжбүр мәдениетке көшеді да. Және көшеде тұрып қақырып түкіре салу деген жоқ, мәжбүр көшеді. Екіншіден, ол ақшаны жібереді ғой, ол мемлекетте не қорғым үнемдеуге көшеді. Тойға бармайды, бір жерге барып достарын шақыра салмайды, досы жоқ қой. Мен бұны неге алып келіп жатырмын? Менде бастапқы кез сондай болды да. Сол плюс болды дейсің. Менде өте көп үнемділік болды. Мен қазір ғой тойға шақырып тұсау кесуді өлтіріп жатқанымыз. Ол кезде ешкім танымасаң кімді тұсауын кесесің сен? Сондай не жоқ та. Талғатты сияқты ғой, а? Ол да айтты ғой. Сонда осының бәрі үнемшілікке келіп жатыр да. Ана жақта тұрып жатқан адамдардың жіберген ақшасы кімге түседі? Ең төменгі халықтың қалтасына түседі. Ол орта бизнеске кетеді да. Көрдіңіз ба? Ол ақша нефтіден түскен депозитте тұратын ақша емес ол. Мысалы, Кореядан келіп жатқан ақша бар, оның сыртында ақшалай келіп жатқаны бар. Қазір Кореядан машина болсын, анау болсын, мынау болсын келіп жатқан дүниелер бар да. Капитал күйінде. Ол деген мына қоғамға үлкен әсер беріп жатыр. Жаңағы ресторан бизнесі зерттесеңіз, қазір Алматының өзінде қырғыз ағайындардың бизнес ресторандары көбейіп кетті ғой. Олар қайдан ашады? Ресейден үйренді, басқа ешкімнен үйренген жоқ. Ақша айналымы, қан айналымы. Чикагода қырғыз ағайындарымыздың 5 рестораны бар. Ол қайдан үйренді? Ресейден үйренді. Жәнегі анау недегі Москвадағы шайхананың копиясын жасап қоя салған. Жүріп жатыр. Үйренді. Үйренген нәрсесі бар да, жүріп жатыр. Ал олар ағайындар Қырғызстанға ақша жібермей жатыр деп айту қиын. Сондықтан жәнегі бұл бюджетті толтырып жатыр. Қандай бюджет толтырып жатыр? Ең төменгі бюджет толады. Сол төменгі бюджеттен екінші дәрежедегі сауда-саттық қаралады. Сауда-саттықтың көбеюі сондай болып жатыр. Яғни қазақтардың шетелге барып жұмыс істеуі нормально деп нормально. Ол өте жақсы. Одан кетіп жатыр деп не істеу? Жоқ, ол бәрібір бізде қазақта бір жақсы қасиет қалды да. Қуаныш шықты семьясынан. Бүткіл семьясына көмектесу мәжбүр. Парыз сияқты да. Мейірбек шықты, інісіне, ағасына, әкесіне, шешесіне көмектесу мейірбектік парыз. Ескендір шықты, Құланшық сондай, Сырымбек шықты жан-жағында. Осы ағайын туыстық қасиет бізде әлі бар да. Сен Америкада жүрсең де туысыңды ойлап жүресің ғой. Біреудің жағдайын жасап жүрсем екен, анау қиналып қалмас екен. Кореяда жұмыс істеп жүрсің ба? Әкеме машина алып берейінші деген миыңда тұрады да. Басқа халықта ол миында тұрмауы мүмкін. Біз қалай? Әкесі жарайды, жезқазғанда тұрып жатыр ма? Жезқазғанда ең жақсы машинамен жүрсіңші деп Кореяда ойлап жүресің да оны. Сіз шетелге барып тұрып келу туралы айтып жатсыз ғой, барып тұру емес. Өйткені мен барып тұрсам, мен туысқанымды көрсем де менен туған бала ойламайтын болады одан. Барасың, жұмыс жасайсың, жағдайың жасайсың, қайтып келесің. Бұл нормальный схема. Бұл нормальный. Қалып кетуші? Жоқ, қалып кету енді мен ойлаймын. Ол қалып кету деген және сен де кеттің ауылдан, мен де кеттім ауылдан деген әңгіме ғой. Ол жалпы мынандай нәрсе бар. Мен бір оқыған жерімде егер эгоист дейміз ғой, өзін өзі ойлау. Ол қалып кету өзін өзін ойлау деп түсінемін мен. Қарабасын ойлау. Егер сен қарабасыңды ойлап тұрып, тек өзіңнің қарабасыңды ойлап, Құдайға құлшылық жасап, мен ғана жұмаққа кірейін дегенмен бір дейді. Басқа мұсылмандар қайтып сөйтсін? Мен 24 сағат құлшылық жасап өтіп кетейінші жұмаққа деген темада. Ал ол тілектің өзі дұрыс емес тілек та. Жоқ, онда көп адамдар керісінше бала шағасының болашағын ойлап, якобы енді солай кетіп жатады ғой, содан кейін. Жоқ, ол бала шағасының болашағын ойлағанда, бала шағам ертең кім болады деген сұрақ бар да. Бала шағасының болашағын ойлайтын болса, мен мүмкін Моңғолдан қатын алатын едім. Мысалы, мүмкін енді мен сол жерде тұрып қалатын едім. Бала шағам моңғол болатын еді. В общем, сырт аты Али болғанмен іші Джон дейсіз ғой оның. Мысалы, мен қазір жүрген жерімде және осы жолда қателеспесем бір 50-дей қазаққа езіккен шығармыз Америкада. Мен айтамын, жағдайларың жасаңдар. Елге ақша жіберіңдер, әке-шешелеріңе жіберіңдер, ағайын туыстарыңа жіберіңдер, содан кейін қайтып келіңдер. Қазір барайық па деп сұрайды енді. Біз Қазақстанға барсақ, не істейік деп сұрайды, не істейміз деп сұрайды. Мен айтамын, барма, жағдайың жасап ал мына жақта. Содан қайтып кел. Сонда жақсы боласың деп. Бірақ енді жағдай жасау үшін ол жерге тұрғылықты болып үйреніп қалмау керек та. Үйреніп қалғандар көп. Мен өзім достарым да бар, тұрғылықты болып үйреніп қалған. Бірақ тұрғылықты болып үйреніп қалу ол өте қиын нәрсе. Одан кейін ауысу қиын. Одан шыға алмайсың ол комфорттан. Мысалы, мында көп қазақтар бар, біраз уақыттан бері тұрып жатқандар. Балалары Америкада тұрады, уже қазақша білмейді.
ағылшын тілінде мысалы көп қазақтар. Ол менің ойым мынандай да, қазақтың тілі Қазақстанда бейшара болып тұр да. Сондықтан шетелде қазақтың тілінен аса бір керек емес солан болып тұр. Мен бір бауырым резюме жазған кезде анау шетел тілдер деген қазақша моңғолша деп қойыпты. Мен айтамын, ең керекті екі тілді үйреніп алыпсың ғой әлемдегі деп. Сол сияқты болып тұр да қазақтың тілінің жағдайы. Америкалықтарға қазақ тілін үйреткеннен гөрі қазақстандықтар, Қазақстанда тұрып жатқандарға қазақшаны үйретіп алайық бірінші десеңші. Ана бізде Жайна деген қыз бар, Қытайдан келген оралман кісі. Кәсіпкер, енді косметика шығарып сатады. Сол енді косметика ондан кейін тек қана қазақтар алмайды, орыстар да алады ғой. Сонымен айтқан ғой, ресепшнге қыз алам. Шарты қазақша, орысша жетік біл болды. Сонымен бұл енді қазақ жаңа алады, бір қыз сөйлеседі, сөйтсе орысшасы шамалы екен енді жетпейді. Сонымен айтады, ренжіме, сен жұмысқа ала алмаймын. Ана қыз мынандай хат жазып жіберген, мә саған сен сонда қазақ тілде өзіміздің елімізде өзіміз сорлы болып, мен бір нәрсе деп. Сонда Жайнахан айтқан ғой, айналайын, мен оралман. Мен как раз түсінемін сенің не айтып тұрғаныңды. Бірақ енді оралман болып мен үйреніп алдым дейді да. Сен енді 11 жыл оқып енді сен тәрбиеленбейсің. Сен анау негізі қазақ тілін біліп, орыс тілін біліп, бірнеше тілді біліп, қазақ тілін жоқтаған бір әдемі естіледі да. Бір құлаққа қорымды. Сен орысша білмей жатып, орыс тілін жамандай бергеннен ұтатын кім бар? Жоқ, тіл мынандай, мен түсінген. Сен 10 тілді біл. Маған есе 15 тілді біл. Бірақ қазақ тілін білу керексің. Конечно. Басқа тілді жамандамаймын мен. Басқа тіл саған керек. Бір тілді бердің, бір мемлекет шекарасы ашылады ғой. Сондықтан, мысалы мен орысша сөйлейтін Белоруссия мен Россиядан басқа жерде аса керек болған жоқ маған. Мысалы, бірақ ол тілді мен жамандамаймын. Бірақ сен тіліңді білмей тұрсаң, қазақ тілді білмей тұрып, 10 тілде сайрап тұрсаң да, сені қазақ екен деп бауырың тартып жатыр. Қаныш мырза айтқысы келгенде ана мен айтайыншы. Мысалы мынандай мысалы. Түсіндің бе? Сіз жаңа бағана ең сүйікті қала қайсы деген Алматы дедіңіз. Ойнаңызшы, әлемнің талай қаласын, елін көріп кеп, Алматы деп айтқаныңыз андай әсерлі, әдемі да. Егер менің басқа қала көрмесем, ең сүйікті қалаң қайсы десе Алматы деп мақтансам, ол менің таңдауым емес, ол менің амал жоқтығым да. Мына жерде проблема мынада, көп қазақ тілінің жаңа сойылын соғатын кісілер қазақ тілінен басқа тіл білмейді да. Ол қазақ тілін айтып тұрғандығы амалдың жоқтығынан айтылады. Басқа тілін білмей, бірақ қазақ тілімен жүре бер деген. Егер мысалы ағылшын, орыс немесе басқа тілдерді біліп, қазақ тілі ең мықты тіл деп сода сөйлеп, сол кезде оның жаңағы әңгімесін қорғайтын болса, ана кемі әдемі естіледі ғой, орынды естіледі. Жоқ, мына ғой, сіз мысалы үшін қазір орыс тілін білмегенде, сіз мысалы қараңызшы, бейбіт жақсы ғой. Бейбіттің кішкене болса да қазақи болуына сіздің әсеріңіз бар ғой. Егер сіз қазақ тілін білмегенде, орыс тілімен араласамағанда, сіз элементарный бейбітпен де араласа алмадыңыз ғой, дұрыс па? Енді былай жақсылық жасай алмадыңыз кем дегенде, солай деп айтайыншы. Кеше анау Нариман деген жігіт бар, білесіздер ғой. Нұрболдың жанында. Сол Нариманмен қызық болды. Қайдансың Нариман деймін. Семейден қайдан? Абайдың ауылынан. Мен Нариман, молодец деймін. Мен сен Нариман, сонда Абайдың ауылынансың, бірақ қазақша сөйлемейсің. Солға кет деймін. И қазір шын айтайын, екеуміз тек қазақша жазамыз бір-бірімізге. Ол Инстаграмда маған қазақша жазады, мен қазақша жазам. Сонда мынандай да, әрине, бейбітті де басқасында түстем. Бірақ бізде мынандай нәрсе бар да. Бейбітті де, Нариманды да мен де Түркияға апарып тастақ, біз түркше үйреніп аламыз. Сыр еткізіп үйреніп аламыз да. Ал неге қазақша үйренуге болмайды? Қажеттілік болмай тұр ғой, конечно, жүрегіміз бар. Сондықтан біз осыны қажетті тіл қылуымыз керек та. Қалай болады? Ол мысалы біз қазір кітап оқып тұлға болам деген жүргізіп жатырмыз ғой. Бүгін бағана ең соңғы көрген кезде 84 мың адам тіркелді. 84 мың адам қазақша оқып жатыр. Енді қарап, мен анализ жасап отырмын. Жазған комментарийларға қараймын. Бір адам жазыпты. Қазақ тілінде осындай Қызыл жебе деген әдемі кітап бар екен, енді көрдім деп. Біз бермесек, біз үйретпесек, біз оған әкелмесек, оны ешкім әкелмейді. Жаңа қайта Майамиде жүрген кезде бір қызық болды, ана бауырымыз айтты да, осы жаққа көшу керек, тұру керек, андай мындай. Мен айтам, мен келіспеймін деймін да. Сен көш, мен көш. Не болды қазақ онда? Біз шамамыз келсе, соны реттеге жүрміз ғой деймін да. Сол болмай жатқан нәрсені сен реттемесең, мен реттемесем, кім реттейді онда? Сондықтан біз жүкті мойынға ала білуіміз керек та. Біз жағдайды Қазақстаннан жасап алып қазір. Бесеуіміз отырайық та, Америкада да жан сақтаймыз. Бізді Қытайға апарып тастаса да жан сақтаймыз. Өйткені бізде әйтеу анау бизнестің көзін көрдік, сәл болса жылтымыз бар да. Ертең бесеуіміз Қытайша тренинг өткізіп кетуіміз мүмкін. Бірақ біз өткізіп кетсек 5 қазақ жоғалады. Мына жақта қазаққа
біздің де бір үлесімізді қосуымыз керек қой. Жаңағы біз жасап жатқан проектілеріміз, мен айтам да, айналайын, біз Американы аңсағаннан қарағанда, біз қазақтарымызды көтерейік те, ертең Қазақстанда Америка жасайық. Сон біз жасамасақ кім жасайды оны? Анау жаман, мынау жаман деп отырған кезде, соны бәрі жаман болып қала бере ме? Бәрі жақсы көшіп кетсе. Ғалым ретінде сіз тілдің қажеттілігі қалай болады деп ойлайсыз? Сәйкес келмейді жаңа жауап қой, қиын сияқты. Жарайды, айта берейінші. Мынандай ғой. Ашық алаң ғой бұл жер. Жақсы, ашық алаңыз. Қажеттіліктен біз мысалы орыс тілін үйрене аламыз. Өйткені бизнес жүргізу керек, тірі қалу керек, жұмыс құрылысы керек. Ағылшын тілін үйрене аламыз, өйткені ол жаңағы әлемнің тілі, бизнестің тілі. Бірақ ол егер біз жаңағы түрік тілін үйрене аламыз, қажеттілік туса, біз қазақ тілін былайша айтқан кезде дәріптей аламыз, қажеттілік арқылы шетелдіктер үшін. Түсіндіре алдым ба? Ана тілді қажеттілік арқылы үйрену ол қауіпті. Өйткені ол кезде мәдениет сіңбейді. Адам тілді махаббатпен үйренсе, ана тілін, сол кезде ғана не сіңе бастайды да. Сол тілдің, менің тәрбием, сол тіл менің тәрбиеме айнала бастайды ғой. Бұны енді ағылшын тілінде не деп атайды? Intercultural communicative competence дейді. Егер тілге деген махаббат болмаса, онда олай қалыптаспайды. Мен оны сүйіп оқымасам ше. Былай деп айтсақ болады ма? Қара, кейбір адам, мен білем, кейбір адамдар ше, қазақ тілін білмейді. Бірақ тілге деген бір несі бар, құрметі бар, бірақ үйрене алмаған, бірақ несі болады ғой, көп адамдар білемін. Бірақ соның арқасында ол баласын қазақ мектебіне берді. То есть анау болады ғой кейде, тілге деген. Енді бұл адамды қарасаң, қазіргі біздің негізгі адамдардың категориясын қарасаң, мынау оңбаған, потому что ол қазақша сөйлемейді. А бірақ жеме-жем келгенде қазақ тіліне қазір көп істеп жатыр, өйткені балаларын беріп жатыр да. Қазір қазақ тілі дамып жатыр. Естественно burada. Қалай? Орыс тілді адамдар орысша түсінетін адамдар кәне сатады. Жаппай алып қарасақ, орысша түсінетін адам мен түсінбейтін адам көп. Қазақстанда алып қарайтын болсақ, 19 миллион халық дейік, 5 миллион орысша түсінуі мүмкін, 14 миллион түсінбеуі мүмкін. Оны біз қалай тексеріп жатырмыз? Қазақша реклама жасаймыз, көрілімі көп. Орысша тілде жасаймыз, көрілімі аз. Енді қарасаңыз, әр ауылды жердегі адамдарға сату үшін сенімкін қазақшасы көбірек сатылып жатыр. Бізде осы дөңгелек саласында басқа 5 компанияда, 5 емес 10 компанияда 2 қазақ компания, 8 орыс компания шығар. Біздің ұстанып отырғанымыз қазақ тілді рекламаны көп жасаймыз. Біздің продажа жылдан жылға өсіп жатыр. Орысша рекламалар жасайтындар жылдан жылға түсіп жатыр. Қымбаттап отыр. Енді қараңыз. Біз биыл бір қызық жасадық, Көлсайға қонақ үй аштық. Біздің астымызда қонақ үй қазақ иесі бар, бірақ администраторы, басшылары орыстар тұрған. Иесі қазақ. Біз ана жерде таза қазақпыз да. Рекламаның бәрі қазақша. Рекламаның бәрі қазақша, Инстаграм бәрі қазақша. Жаздай 120 күнді есептеп алып көрсек, аналардікімен енді мен конкурент деп айта алмаймын, өйткені клиент көп, екемізге де жеткілікті клиент бар. Бірақ біздің қонақ үйдің толымымен екеуін санаған кезде біздікі әлде қайда көп. Біз қазақша, неге біз Қазақстанда қазақ тілді адамдардың көп екенін сезіндік. Сондықтан бізде мынандай нәрсе. Кімге біз дүние сатсақ, жақсы. Сол кезде орыс тілін мен қазақ тілін білетін адам тағы бар. Мысалы 4 миллион адам орыс тілін біледі десек, оның 2 миллион екі тілді де біледі. 2 миллион дым білмеуі мүмкін, тек орысша сөйлеуі мүмкін. Қалған 14 миллион тек қазақша сөйлеуі мүмкін. Сол кезде бізден қазір жіберіп жатқан бизнесте қателігіміз, рекламаны ашамыз, орысша тұрады. Ол адамдар орыс тілді аудиторияға кәне сатып жатыр. Сіздің екінші болма деген кітап шығардыңыз. Қазақша кітап қой. Сіз соны жәнегі тура аналогын орысша шығарып сатсаңыз, ол орыс тілді. Мысалы, мынандай нәрсе бар да, орыс тілді аудитория өзін сәл жоғары санайды. Ол қалыптасқан. Олар жоғары санай ма? Біз оларды жоғары санаймыз. Олар өздерін жоғары санайды. Бізге мынандай, мен бір кішкентай қызық айтып берейін. Көлсайға келді. Енді ұлты да орыс, тілі де орыс. Тұр. Соңғы мен администратор жігіт орысша білмейді. Қазақша, ағылшынша сөйлейді. Ағылшынша өте жақсы сөйлейді. Содан барған, ана орысша сөйлеген, орысшасы жетпеген. Түсіндірген енді шама. Сөйткен, ол өзім бірден жоғары санаған. Соңғы
маған келді да кімді жіберейін дейді да, барып ағылшынша сөйлес деді. Сен бар да ағылшынша сөйлес онымен. Қалай болады мен бақылайыншы, көрейін. Мен оны кемсей. Ағылшынша сөйлеп еді, риск өзін төмен санады ғой. Анау 100% ағылшынша сөйлеп тұр, анау ағылшыншасы жетпей жатыр анаған. Жетпей жатыр да, бірақ ағылшыншасы ананың орысша сияқты болып жатыр да, бірақ өзінің дәрежесі төмен екеніне түсіп жатыр да. Мына жерде тұрған деп астыға келді да. Ал сол кезде біздегі жаппай нәрсе осы ситуация болып тұр да. Сондықтан біз өзіміздің, жаңағы мен көп жерде керектенетін өзіміздің тілімізді, өзіміздікін осылап өзіміз көтермесек, мысалы қазақ балалар келді, қазақша әдемі отыр, мен сол күні тағы көз айдам. Біздің администратор қайта немен сөйлей береді, орысша. Анау енді түсінбегесен не істейді? Жүгіріп жүр да. Мен айттым, барды ағылшынша сөйлес дедім. Ағылшынша сөйледі, анау барды ағылшынша сөйлеп жатыр. Бір кезде ана жігіт келді да. Сырмаға анау қазақша біледі екен дейді. Болып деймін, ағылшынша жетпей қалды, қазақша сөйлеп кетті анау дейді. Сол кезде бізде бір жаңағы 70 жылдықтың құлдығыма бір құрмет бар да орыс тіліне деген. Андай құрмет деп жоғары қойып қойғанбыз да. Ағылшын тіліне ондай құрмет жоқ бізде. Тіл үшін. Ал қарасаңыз, әлем бойынша сөйлеп жатқан халықтың санын қарасаңыз, орыс тілінен жаңағы бір не жүрген 22 есе көп адам сөйлейді. Ағылшын тілі. Ал сонда бізде әлем бойынша бірінші орында тұрған нәрсені апарамыз да, біз жоқ қылып жібереміз. Әлем бойынша бір басқа 20-да жүргенде бірінші орынға апарып қойып тастағанбыз да. Ал оларды біз өзімізден жоғары қойып қойғанбыз. Ол негізі бұл жерде мен оған келісе алмаймын. Бізде қалай болу керек? Бізде орысша да үйренейік, ағылшынша да, керек болса испанша үйренейік, керек болса арабша, керек болса французша сөйлейік. Мен анау неде бір екі қарындасымыз бар, жаңағы Түркияда, Египетте, солардың жетеудің тілін біледі. Айтам, мен сендерге енді сендердің тілдеріңді құрметтеймін деймін да. Бірақ екеуі де орысша білмейді. Қарасаң, Египетте тұрып жатқан сен оған орысшаның бір тиын керегі жоқ та. Бізде Қазақстанда жүріп орысшасы нашар адам ағылшыншасы сайрап тұрса, бір кемсіту бар да. Соны мен өзім басында ажырата алмайтынмын осылай. Ал Көлсайдағы қонақ үйге барған кезде мен ажыратып көзіммен көрдім да. Қазір мен айтам бәріне. Орысша сөйлеп тұрған орысша сөйле, қазақша сөйлеп тұрған қазақша сөйле, ағылшынша сөйлеп тұрған ағылшынша сөйле. Сен қызмет істеп отырған адамсың. Сондықтан оны қайткенде жоғары төменгі дәрежесін тексерме. Бірақ тілің қай тілде жеткілікті сол тілде сөйлесеш, қиналмай деп. Қарасақ, бізде осы, мен ойлаймын, алдыңғы 5 жыл, 8 жылда осы дәстүр қатты дамиды да. Тек орыс тілінде жүргізіп отырған парақшалар, орыс тілінде сатып отырған дүниелер құлдырайды. Төмен қарай кетеді. Жаңағы 2 тіл, 3 тіл, 4 тіл мен жасап отқандар алдыға кетеді. Оны мен өзім көп жерде дәлелмен көріп шықтым да. Мысалы, анау Украинаға бардық қой өткен жыл. Барасың ана жерден, Украина мен Россия қазір конфликт болып жатқан екен. Украиндықтар әдейі сен орысша сөйлесең, украин тілінде сөйлейді да. Бірақ ол жағынан оның тұрғысынан жақсы шығар. Жаңа ғана конфликт болған екен. Бірақ маған ақша беруші ретінде, турист ретінде вообще түсінбеймін да ананшы. Ана біліп тұр орысшаншы. Бірақ мен түсінбей жатқан кейін айтсаң жібере жібере. Иә, кейіннен сол кезде түсіндім да, сен бізге келіп жатқан туристерді, мысалшы, ол вопрос олай емес қой, ол келіп демалғысы келеді, көргісі келеді елді, ақшасын бергісі келеді. Бірақ сен өзің қырсығып жаңағыдай қазақша сөйлеп тұрсаң, ол қаншақты сервис тұрғысынан ол дұрыс емес, дамымайды одан. Мен мысалы былай істедім да, қазір ондай негізі қойдым ше, бірақ Сәкеңнің несін, Сәкең шымбұлақтан қырылып жүрді әйтеуір ше, оны қолдаймын, мықты нәрсе. Бірақ мен былай не қыламын да, мысалы үшін қай жерге барамын, ең бірінші мен қазақ тілінде сөйлесемін. Ең бірінші Луи Виттонда, Ритц Карлтон, там не бір Лексус па, мен бірінші қазақша сөйлесемін. Қазақша білмей жатса, әдетте біледі. Қазір Құдайға шүкір көп жерде біледі, дәл коммуникация қазақша жүре береді. Білмей жатса, анау уже сәл не қылады, сезініп тұрады, содан барып мен дәл орысша өте саламын. Бірақ көп жерде байқаймын, мысалы баяғыда неде Луи Виттонда солай болды. Қазір уже білмейтін адам жоқ, почти бәрі біледі ше. Ең қызығы еще мында ғой, қазір уже қазақша білмейтіндер и так ұялады өздері. Иә, көрініп тұрады, барған кезде ана сен қазақша сөйлей бастайсың, анау қысылып уже. Сондай. Бұл жерде мен айтайын дегенім, егер сен қазақша білсең, дүниеңді көбірек сата аласың Қазақстанда. Иә, мен айтайын деген қазір мүмкіндігің көп. Сен мынандай ғой, Мейірбек мырза орысша білмейді, Қуаныш мырза қазақша білмейді.
екеуі бірдей сататын болса мейірбек көбірек сатады. Қазақша білгені үшін. Конечно. Неге олай болып жатыр? Ау. Неге олай болып жатыр? Қазақша сөйлейтін адам көп қой. Білетін адам. Статистикаға қарайтын қазақ тілі аудиторияны түсіне алады деп жатқаны ғой. Иә, қараңыз, қазақша тілді аудитория бұрынғы мен қазіргімен салыстырғанда кардинально өзгерген жоқ. Түбегейлі бір өзгеріс болған жоқ. Сол қалпыда не өзгерді? Ауылдағылар бұрыннан қазақша сөйлейтін, әлде қазақша сөйлейтін. Иә. Ол мынандай ғой. Жалпы төлем қабілеті қазақ аудиториянікі өсті. Жалпы төлем қабілеті орыс тілді аудиториянікі түсті төмен қарай. Қазақтарда заттар ала бастады. Орыстарды білмеймін, бірақ мен мына тұрғыдан айтқым келіп жатыр да. Сіздер сол қазақ тілді аудиторияның қалталы болуына әрекет еткен сияқтысыздар да. Соның бір жемісі ма деп ойлаймын да. Мына жерде мен тек егер бизнесім бар болатын болса, жарнамамды тек қазақ тілінде ғана беріп қана қоймай, қазақ тілді адамдардың сол бағытта, сол қабілетті, төлемге қабілетті болуына да жұмыс істеу керек сияқты да. Ұзақ мерзімде. Қазақ тілді адамдардың ұлтжандылығы да оянып жатыр да. Мен бір жәнегі кәрістерде мынандай 3 дүкен тұрсын. Ең ұзағы кәрістік болса содан бар болады. Ортадағы екеуін аттап кетеді. Сол сияқты қазақ тілді адамдар қазақты қолдауға көшіп жатыр кәдімгідей. Жоқ, ондай ғой, бір жағынан да ақшасы бар адам мен ақшасы жоқ адам, ақшасы бар адам кезінде орысша сөйлесе ғана өзін бір комфортно сезінеді. Ақшасы болғаннан кейін кішкене жаңа ақшаның болу дейміз ғой, бұл жаман жағы бар, жақсы жағы да бар ғой. Адам кішкене более өзіне деген сенімділік артады да. Мен шынымен өзімді айтайын, мен ақшам жоқ болған кезде мен есімде қалады орысша сөйлейтін. А қазір мен білемін да оны не болмаса сол мен сөйлей беремін. Кезіндегі қазақ құлдықтана ғой ол. Орыстар тура солай французша сөйлейді. Оларға француз тілі солай әсер етеді. Ол жәнегі Ақпатжанның кезінде олар неткен ғой. Орысшылды сөйлеп жүргендер екінші адам, біз француздар жақсы адамыз. Мынандай нәрсе бар да, мен оны қалай зерттеп жатырмын. Бесеуіміз де Алматының тұрғыны емеспіз. Дұрыс қой? Бесеуіміз, бірақ Алматыда жегіміз келген тамақ жей аламыз, киінетін магазиннен киін аламыз, сатып алатын көлікті сатып алып жүрміз, дұрыс па? А енді қараңыз. Сол дәрежеде мен 2003 жыл келдім. 2003 жыл келдім да, 2003 жылы 2005 жылдан бастап 9 микрорайонда тұрдым. Сол кездегі соседтерімді білемін мен. Жаңағы Ләленпай апа, анау мынау сол. И қарасақ, мен Алматыныкімін деп жүрген сол микрорайондағы адамдар әлі сол микрорайонда Алматыныкі болып тұрып жатыр. Сол орында. Сол орында. Сатып алу қабілеті әлі сол орында. Енді бір мен айтайын, бір 70% сондай. 70% әлі сондай. Мен өйткені сол үйім әлі бар. Сол үйге жаңағы өзіміздің бір қарындасымыз тұрады, барып тұрам, сол көрші берім, әлі сол жерде тұрады. Сол подъезде өзгеріп көшіп кеткен 2 адамбыз да. Енді домды қарасаң, бір 10-15 адамбыз. И мен енді ол жерде бірінші тұрғандықтан ба маған ыстық та айналасы. И қараса, сол кезде ол кісілер Едит деді. Едитный район. Мен үшін үйдері бар. Мен 2 комната квартирада тұрдым, соседім 4 комната квартирада тұрады. Едитный район. Ол кезде олар бізді төмен қарайтын. Мен шын айтайын, орыс тілден бір еду сөз сол. Сондай болады. И машина қойсам, андай, сынок деп бастайды. И мен ұялғанымнан, ананы айтқан жеріне қоямын да машинаны апарып. И қазір сол тұрғылықты Алматының халқы болған халық көп сол дәрежеде қалып кетті. Қазір Тесланы апарып қалған жеріме қоямыз. И қарасақ, біз жүрміз да, жан-жақтан жиналып алғанбыз. Сол Алматының мәдениетіне әйтеу шет жағасынан бүйтіп үйреніп алдық. И сол мен жүрміз әйтеу. Қарасақ, и қазіргі келіп жатқан халық бұрынғы тұрғылықты Алматының халқын емес, сол жан-жақтан жиналғандар келдік деп жатыр да. Мен Тараздан барып, Асыдан барып өмір сүрмей болады екен ғой деген несі бар да. Мен орысша білмей барам Алматыға. Мен өмір сүреді екен ғой. Сондай не болғандықтан бұл жерде мен айтайын деген мынандай да. Сол кездегі элиталық орта сонымен қалып кетті да. Табыс. Бірақ уже ел толмай қалды. Мысалы Мейрек мырза Шымкенттен қанша адамды алып келді білесіз бе? Абайдан. Әке осымен енді. Сонда осындай бір нәрсені мен ол бір тілді кемсітіп, бір тілді жоғары емес, бірақ бірдеңкені сататын кезде тек орысша сатқан мен тек қазақша сатқанның ортасында айырмашылық бар да. Екі тілде сатқан жақсы, бірақ екеуін қойып қойса қазақ тілі көтеріліп бара жатыр.
әдемі тақырып болды мырзалар, уақытымыз да болып қапты, уж камералардың батарейкалары отырып жатыр. Құлан мырза бірдеңе деңізші, сіздің даусыңызды естісінші, оқырман ертең айтады, Құлан мырзаға сөз бермедіңдер деп. Может, Құлан мырза өзі емес шығар, бұның ішінде не шығар, дипфейк шығар деп ше. жоқ, бүгінгі главный түсінген нәрсем енді оны осы соңғы кезде сол бір инсайт болып жүрген, шынымен бағана Сырымбек ағам да айтып кетті. Кез келген адамның статусына қарамай, ол бай ма, кедей ма, кез келген адамнан үйренуге болады. Вот ең басты инсайт сол болды. Мына көрермендерде де жүр ғой жәнде адамдар, ағасы, әпкесі бар, бір эгоның арқасында барып көмек сұрамайды, одан үйренбейді, бір сасық бір көкіректің арқасында ол кісілер де осы отқан шығар. Сол эгодан айырылса, бәрі болады деп білемін. Сол инсайт болды. Сырымбек ағаға рахмет. Сіздерге рахмет. Сол бүгінгі енді біздің мынау 32-ші неміз. Қуаныш мырза, өзіңіз бірдеңе дейсіз ба? Сіз қандай сыйлық бересіз? Соны өзіңіз айтып. Сыйлық беру керек қой. Конечно, енді. Соншама. Мына кісілер сізді білесіз ба? Сәке қаншадан бері күтіп жатқан? Әр бағдарламаның астына Сырымбек тау келсін десеңдер, лайк басыңдар. Солай еще лайк жинайды көп. Онда былай жасай. Жоқ, жалпы қандай сыйлық беру керек? Зимняя шина. Жоқ, машинасы жоқ адамыз тұш. Андай ғой, көп кісілерде шалғайда болуы мүмкін. Сол үшін бір енді, білмеймін, посылық жібереміз, біз кітап жібереміз. Сіздерде нелер бар ғой? Якогаманың бір әртүрлі нелері, бір соның бір япондық брендтің бір. Біз былай істейік мұнда. Мынандай таңдау берейік сыйлық ұтқан адамға. Сіздер енді бұрын соңды болмаған шығар. Былай істейік. Көсайға бір күнге деп қояйық біреуін. Бұл бір Подвал қойдыңыз ғой? Енді ол кісіге мынандай таңдау берейік. Көсайға барып бір күн демалғысы келе ма? Мүмкін енді мынандай ғой, Алматыда тұрады, барғысы келіп жүрген шығар, барып демалады, иә. Бір бөлме дейік, иә. Екі адам барады, мүмкін бір бала, екі үлкен адам барады бір бөлме. Жоқ, екінші таңдауым болса, жарайды, 4 дөңгелек берейік. Бірақ екеуінің біреу таңдау болсын. Мен 4 дөңгелекті адамын Көсайға да барып демалған деймін. Екі жеп биге шығуға болмайды. Мына қоспасаңызшы, болмаса Шонбай бизнес-скулда оқимын дейтін болсашы. Болады. Біз төлеп береміз. Ақша шамалас қой. Төлеп берейік біз, мысалы. Ол сондықтан таңдауды өзіне берейік адам. Жарайды, шарты қандай болады? Кім ұтады сонда? Сіздер қалай таңдайсыздар? Шартын ескендір мырза айтады. Шарт жаман қатты. Енді көрдіңіз, е? Сыйлықты көрдіңіз, сыйлық настойны болып тұр. Көлсайда бір күн қонады. Немесе 4 дөңгелек алады, триангл ма, сондай, наньянгты ма қалай? Нанканг, триангл, енді біз ол кісі. Бірақ былай болсын да, көлігі бар болса дөңгелек берейік. Жоқ болса бермеймін. Жоқ болса бермеймін. Ол мысалы мынандай ғой, қызығып мен 4 дөңгелек ертең айтуы мүмкін, мен ақшасын бер деп, Геленбаген дөңгелегін алғым келіп тұр деп, Геленбаген жоқ шығар. барып 500 дөңгелегін алғым келіп тұр деп мүмкін мысалы. Сондықтан соған қарайық. Дұрыс. Шын мұқтажын берейік та. Или болмаса Шонбай бизнес-скулда оқиды. Офлайн онлайн таңдап алады өзі. Сіз не дейсіз? Шарттың иесін өздеріңіз айтқан дұрыс сияқты. Да? Кімді ол кісілер ма? Жоқ, сіздер өздеріңіз шарттарын қалай болады? Онда былай қалайық, онда кім бұл кісі қатты зерттейді ақырыша. Инстаграмда мынау хэштегпен бүгінгі біздің шығарылымнан түйген жаз кемі 7 сөйлем болу керек. Бір сөйлемде білесіз ғой, қанша сөз болады жалпы шығарылымда. То есть андай бір қысқаша емес, е? Бір кәдімгі толыққанды ойыңызды болу керек. Бір жағынан лайктарыңызға қараймын, хэштег қараңыз, арасында біз таңдап көреміз. Сырымбек мырза сол финалға шыққандарды арасынан өзі таңдап алады. Сол хэштегті қойып кетеді, хэштегтен тексереміз ғой. Хэштегпен пост жазады. Постта жаңағы өзінің ойын жазады. Осы бүгінгі бағдарламадан түйген жаңағыдай 7 сөйлеммен тұратын. Сондықтан керемет сыйлық. Ал одан алдыңғы жаңағы бағдарламадағы Талғат мырзаның сыйлығын біз төменде жазамыз, аты жөндерін. Сол кісілер Талғат мырзадан өз сыйлықтарын алатын болады. Сәке, рахмет. Ұшып кетпесін. Жоқ, ол жақына шырмаймыз. Сіздің бүгін бағдарламадан кейін ешкімнің жылайын солмай қалады. Сәке, рахмет. Алла разы болсын, келіп бүгінгі өзіңіздің біраз тәжірибеңізбен, ойларыңызбен бөліскеніңізге өте керемет бағдарлама болды. Әрине, ашық бәрі. Біз анандай ғой, бір бас бармағымызды тығып сөйлеген жоқпыз. Ашық сөйлестік. Бәрін ашық сөйлестік, иә. Жақсы, рахмет. Келесі бағдарламада көріскенше сау болыңыздар.